Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы күн. Семей телеарнасының тікелей эфирінде Елге сәлем хабары өз жұмысын бастайды. Әдеттегідей 2 сағат көлемінде хабар таратамыз. Студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Армысыз көрермен, жұма жақсылыққа толы болсын. Алдағы 2 сағатта әсемі бейін танымды дерек пайдалы ақпаратпен де бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Бүгін Францияда ұлттық ірімшік күні. Франция әлемде ірімшікті тұтынудан бірінші орында, бұл елдің тұрғындары таңғы, түскі және кешкі аста ірімшік тұтынғанда ұнатады. Мерекенің құрметіне орай француз мейрамханалары қонақтарына 7-8 ірімшіктің түрін бар жоғы 1 еуроға ұсынады екен. Өте қызықты ақпар. 1778 жылы англиялық капитан Джеймс Кук Ванкувер аралына жетті. Ол бұл аралға табан тіреген алғашқы еуропалық. 1790 жылы Америка Құрама Штаттарының 10-шы президенті, мемлекеттік және саяси қайраткер Джон Тайлор дүниеге келді. 1795 жылы немістің атақты композиторы Людвиг ван Бетховен Австрия мемлекетінің астанасы Венада алғашқы концертін берді. 1940 жылы Англия банкі алғаш рет қағаз ақшаларды айналымға шығарды. Бұл қағаз ақшада жұқа металл жіп болған, сондықтан оны қолдан жасау өте қиынға соққан екен. 1957 жылы француз және америкалық актер Кристофер Ламберт өмірге келді. Ол көп деген түрлі фильмдердің бас рөлдерінде сомдаған екен. 1965 жылы самбудан халықаралық дәрежедегі спорт шебері, дзюдодан қазақша күрестен спорт шебері Сәлкен Жартыбаев дүниеге келді. Ол самбудан КСРО халықтары спартакиадасының жеңімпазы, КСРО кубогының күміс жүлдегері. 1992-93 жылдары Қазақстанның ең үздік самбошысы атағын алған болатын. 1974 жылы қазақ актері Төлепберген Байсақалов дүниеге келді. Ол Тюльпан фильмінде бас рөлдердің бірін сомдаған. Аталған кинокартина 2008 жылы Канн кинофестивалінде ерекше көзқарас номинациясында гран-при жүлдесін жеңіп алған. Қымбатты көрермен, 29 наурыз елесінде сақталған елеулі оқиғалармен есте алған екен. Әлем күнтізбесінде осындай маңызды оқиғалар орын алған. Сонымен қымбатты көрермен, алғашқы сағатымызда тақырыбын таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Отбасы құндылықтары, эмоцияны талқылау неге маңызды тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз осы тақырып көлемінде сұхбат жүргізетін болады. Сондықтан да студиямызға жайғасқан қадірлі мейманмен таныс болыңыздар. Эльмира Базарова, психолог. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы күн, өте жақсы. Тамаша, өзіңізді көргенімізде қуаныштымыз. Енді отбасы құндылықтары жайлы ой өрбітеміз деп жатырмыз. Енді ең алдымен алғашқы қояр сауалымыз өзіңізге, жалпы отбасы құндылығы тәрбиенің негізгі деңгейі деп жатамыз. Енді осы отбасы құндылығы қалай өлшенеді, сол жайлы өзіңізден білсек. Құндылықтар отбасы ішіндегі қарым-қатынасты, отбасы мүшелерінің өзара байланысын реттейтін принциптер, сенімдер жиынтығы деуге болады. Отбасы құндылықтары бала тәрбиесінен бастап, жаңағы ересек адамның қолдауы мен құрметіне дейінгі барлық дүниеден көрінеді. Енді осы жерде отбасылық құндылықтың 5 түріне тоқталып өткім келеді. Бірінші құндылық ол отбасындағы адамдардың бір-біріне деген сүйіспеншілігі, қамқорлығы, махаббаты. Бұл дегеніміз отбасы мүшелерінің бір-біріне көңіл бөлуі, бір-біріне деген қамқорлық жасауы, қиын жағдайда қолдау көрсетуі, отбасы мүшесін қандай кемшілігі болса, сол күйінде қабылдай білуі. Енді екінші құндылық отбасылық. Ол дегеніміз құрмет көрсету. Бұл да бір маңызды құндылық болып есептеледі. Бұл сыйластық. Яғни сыйластық әр отбасы мүшесін жеке тұлға ретінде мойындау кіреді. Олардың пікірлерімен, тілектерімен санасу, қажеттіліктеріне құрметпен қарауды қамтиды. Және де сыйластық бағаланатын отбасында әрдайым ашық диалог болады. Ондай отбасы өзара түсінісе алады бір-бірімен. Адамның ерекшелігін, айырмашылығын қабылдай біледі.
Енді үшінші құндылыққа тоқталатын болсақ, ол әрине сенім. Бұл отбасылық үйлесімдікті сақтауда үлкен рөл атқаратын отбасылық құндылық болып табылады. Сенім дегеніміз бұл отбасының әрбір мүшесі басқа мүшелерінің қолдауын, оны ешқашан жолда тастамайтынын, әрдайым көмек беретіндігін білдіретін қасиет құндылық болып саналады. Сенім бар жерде адамдар өз ойлары мен сенімдерін ашық, еркін жеткізе біледі. Және де сонымен қатар сенім эмоционалды байланыстың дамуына үлкен әсер етеді. Әрі отбасында жаңағы кекілжіңдер болып жатса, оны бейбіт жолмен ақылға салып шешуге септігін тигізеді. Енді төртінші құндылыққа келетін болсақ, бақытты отбасында ол әрине ол жауапкершілік. Жауапкершілік бар жерде жаңағы сенім де болады, қолдау да, құрмет те, сүйіспеншілік те, қамқорлық та болады. Жауапкершілігі бар отбасы әрдайым шешімді бірге қабылдайды. Бір-біріне деген сенімді болады. Және де өздерінің жекеменшік сезімдерін бірге дамытуға тырысып отырады әрдайым. Енді бесінші құндылыққа келетін болсақ, ол дегеніміз жаңағы білім мен дамуды қатар алып жүретін отбасындағы құндылық. Мысалы алатын болсақ, кейбір ата-аналар болады, я, балаларына жаңағы мектепте баруын, ары қарай университетке түсуін қамтамасыз етіп, баланы ынталандыра біледі. Және де тек қана бала емес, отбасындағы басқа мүшелерді де соған қарай ынталандырады. Білімге ұмтылуын, жаңағы отбасындағы тәрбиенің негізгі діңгегі болып, осы бес құндылықты атап өтуге болады. Жалпы енді бүгінгі қоғамда жалпы құндылықтың мәнін көпшілігі дұрыс түсінбейтін секілді, мысалға түрлі жайттар орын алуда, ол отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық, толық емес отбасы, ажырасу секілді мәселелер көптеп тіркелуде. Мұның жалпы себебін өзіңізден білсек, мұндай жайттардың орын алуына басты себеп не болады? Бұл жерде енді қаншама атана болса, сондай баланы тәрбиелеу әдістері түрлері болады, соны ескерген абзал. Енді отбасындағы жалпы қарым-қатынас, үйдегілердің бір-біріне деген сый құрметі, басқалармен болған байланысы, сөз шеберліктері, жағымсыз қылықтары жас баланың қалыптасуына үлкен әсер етеді, яғни ортасы. Әсіресе отбасындағы ата-аналардың ажырасып кетуі баланың психологиясына өте қатты әсер етеді. Соның салдарынан анасыз немесе әкесіз өскен балалар жаңағы жасық, немесе кекшіл, көңіліне алғыш, сондай көңілі жарым болып өседі. Ал ата-анасы ішімдікке салынып, бір-бірімен әрдайым жанжалдасатын, адамның көңіліне дақ түсіретіндей сөздермен бір-бірін балағаттау, отбасындағы ұрыс-керістің салдары осы балалардың ұрып-соғуына әкелуі мүмкін. Әрбір сөзін балаға жекіп жауап беру арқылы баланың психологиясы бұзылуына әкеп соғуы әбден мүмкін. Отбасындағы кез келген жағдаятта атана мен үйдің үлкендері бала алдындағы сөздері мен сәрекеттеріне әдептілік танытқаны өте абзал. Мысалы, мынандай отбасылар болады, балаға айтады, темекінің, арақтың зияны көп деп оны айтады, құлағына құят нешерет, бірақ өздері керісінше жасайды. Оны арақты ішеді, темекіні тартады, одан ешқандай жақсы тәрбие алмайтыны бәрімізге анық. Сондықтан осы ата-аналар үлгі болу керек. Үлгі, әрине, ең бірінші отбасынан басталады деген сияқты үлгі өнеге барлығы жаңағы отбасынан басталады.
бала психологиясына тікелей өз әсерін тигізеді. Әрине. Тамаша. Енді көпшілігі ашуға булығып, тез шешім қабылдап жатады, яғни өз эмоцияларын бақылауда ұстай алмай қалып жатады, иә. Жалпы егер эмоцияның жетегіне ермей бақылауда ұстау осы отбасыда өзінің әсерін тигізе ме және бұл қаншалықты маңызды? Әрине, әртүрлі отбасылар бар, иә, мысалы, ерлі-зайыптылар. Оның ішінде ең бірінші жаңағы ерлі-зайыптылар отбасы жауапкершілігін кім қалай және қандай деңгейде өзіне алуға дайын болғандығын анықтап алуы керек. Және келесі, отбасы үшін мәселе қаншалықты өзекті, және ол қалай шешілетін жолдарын бірге қарастырып, ақылдасып отырып шешсе, және ерлі-зайыптылардың бағалау жүйелерін қалыптастыру, мысалы, бір-біріне деген бағалаулары қандай да жағдай жасаса, оның мынандай жақсы қасиеті бар ғой деп кешірімдік таныту. Ерлі-зайыптылардың бір-бірінің мінез-құлықтарының ерекшеліктерін толық анықтап біліп алу ең бірінші. Бір-бірін адекватты қабылдап, отбасында жағымды эмоционалды климат орнату. Отбасылық міндеттердің екеу ара отырып бөлісуі. Қазіргі таңда осындай жағдайлар көбейіп кетті, иә, көп отбасылар жаңағы міндеттерін білмей жатады. Соны дұрыс бөлісіп алса, жаңағыдай кикілжің болмайтын еді. Және де отбасылық мүшелерінің қандай да бір қиындықтарында бір-бірінде көмектесіп, қолдаудың арқасында ғана осы эмоциялар орнап, тұрақты нәтижеге жете алады. Осы нелерді орындау арқылы. Жалпы енді отбасы қоғамның негізгі элементі деп жатамыз ғой. Қоғамды құрастырушы, құрушы, басты ол отбасы, иә. Енді осы тұста ата-ананың үлгі-өнегесі, берген балаға насихаты, үйдегі ахуал, иә, балаға қаншалықты әсер етеді психологиясына. Әрине, отбасы деген ол баланың жаңағы әлеуметтендіру ортасы болып есептеледі, иә. Бала ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді. Оның құндылықтарын біліп, өзін ұстай алу керектігі туралы алғашқы мәліметтерді осы отбасы береді балаға. Және басқалармен қалай қарым-қатынас орнатуына, іс жүзінде дағдылануына септігін тигізеді. Сөйтіп өзінің кім және қандай екенін практикада сынап, байқап көреді сол арқылы бала. Отбасындағы жалпы қарым-қатынас жаңағы үйдегілердің бір-бірлеріне деген сый-құрметіне, немесе басқалармен болған байланысына, сөз шеберліктеріне, жағымсыз қылықтарына, жас баланың қалыптасуына үлкен әсер етеді. Ата-ананың бала өсірудегі басты мақсаты бұл қоғамдық өмірге көпшілікпен қатар түзу кірпіш қалау. Үйде анасы жұбайын құрметтеп, оның абыройын жаңағы балаларының алдында көтеріп отырса, бала да әкесіне қарап беделді болып өсуге тырысады. Ал әкесі де жаңағы зайыбына жылы сөйлеп, оны ана деп құрметтесе, балалар ананың жаңағы өмірдегі құдіретін түсіне алады. Оның көңіліне қаяу салмауға тырысатын болып өседі. Әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер дейді дана халқымыз, иә. Осы айтылған халық даналығына келсек, бала кішкентай кезінен ақ әр нәрсеге әуестеніп, үлкендерге көмектесіп, көмектескісі келіп өседі, иә. Сол кезде кейбір ата-аналар болады баланың бетін қағып тастайтын. Сенің мынауың дұрыс емес, оны былай жасама, бүлдіресің деп. Олай жасамай балаға сенімділік артса, бала өз бетімен шешім қабылдауға, жаңағы әкеден, анадан көрген өнегені орындауға, ары қарай дамытуға, жасауға тырысатын болады. Және өз ойын ашық айтуға да мүмкіндігі туады, иә. Иә, өз ойын ашық айтуға, еркін ұстауға мүмкіндіктер туып жатады.
Я тәрбие талбестен дейміз ғой, жалпы бала тәрбиесіне халқымыз ерекше көңіл бөлген. Жалпы бүгінде осы бала тәрбиесінде кішкентайынан көңіл бөлу деген дүріс, осы қағида қаншалықты сақталады, қаншалықты ескеріліп жатады, сол жайлы айтып берсеңіз. Я әрине енді тәрбие талбестен басталады дейді, жаңағы айтып өткенде отбасында басталады, я барлығы. Бұл жерде енді әкенің кәсібі, ананың рәсімі деген қағиданы ұмытпауымыз керек әрдайым. Яғни балаларды жастайынан әке кәсібіне ұлдарды, ал қыздарды анасының рәсімін баулу бұрыннан келе жатқан дәстүріміз. Отбасы қарым-қатынасындағы жаңағы қуатты күшке ие, көзге көрінбейтін ықпал әсер дегенді бала ақылымен пайымдай алмаса да, бала сезініп, түйсінеді. Жаңағы әкесіне қарап, анасына қарап, не істеп жүр деп. Ер бала болсын, қыз бала болсын, әке-шешесі не істесе де, оған үлгі өнеге деп біледі. Содан үйренеді ата-анадан. Көргенін бірде болмаса, бірде қайталайды. Сөйтіп, баланың жаңағы балаға ерекше көңіл бөлу керек осы жаңағы дүниелерді жасар кезде. Тамаша Эмира ханым, сәл сұхбатымызды үзе тұрсақ, сәлденге жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, өзекті тақырып аясында бейнематериал соңымыз келеді. Осыған дейін айтып өткендей, тәрбие талбесіктен деп жатырмыз. Балаға жастайынан көңіл бөліп ерекше мән беріп тәрбие берсеңіз, болашақта аяқ қолыңызда жылы суға болады деп жатамыз. Енді тірнектеп берген тәрбиеңіз ол балаға оның өміріне болашақта өзінің үлкен азығы болатындай. Жалпы баланы сөзіңмен емес, ісіңмен тәрбиеле деген тәрбиеле деген тақырыпта әріптесіміз бейне материал дайындаған, бірге зер салайық. Үңкәр, бер қарай келші, мені үйде жоқ деп айтшы. Неге алмашым сіз үйде суға? Қайтесің қайта сықылшы. Алло, сәлеметсіз бе, анам үйде жоқ еді, кейінде қаласасыз ба? Үңкәр, айтпақшы, сен сабағыңды оқыдың ба бүгін? Я оқыдым. Өтірік айтпашы, анда келгелі түнге орнына қозғалған жоқ. Таста телефонын, сабағыңды оқы. Тұл, анашым. Балаң тәрбиелеп әуре болма, бәрбір ол өзіне ұқсайды. Осы сөзде үлкен мағына бар. Баланың табиғатында өтірік айту, жамандық жасау, сөз қайтару сынды жағымсыз қылық болмайды. Ол айналасынан үйренеді. Басты үйретері сізсіз ата-ана. Иә, балалардың өтірік айтуына бұл жалғыз себеп емес. Олар қорыққанда да жалған сөйлей салады. Өйткені үлкендер ұл қызының тентектігіне ашуланып, жылы қабақ танытпай жатады. Осыдан кейін бүлдіршін шындықты айтпай-ақ қою керек деген ойға келер анық. Әрбір ата-ана баласы үшін айна екен ұмытпау керек. Яғни ата-ана қандай іс-әрекет жасайды, қандай мінез-құлық жасайды, балада өзіне соны сіңіріп, яғни өзінің өміріне сәйкестендіретін болады. Бір ата-анасы баланы жақтап жатса, екінші ата-анасы соны мақылдау керек, немесе балаға ескерту айтатын болса, немесе бір әрекетіне кеңес айтатын болса, әрине келесі ата-ананың тарабы да соны қолдауы қажет. Сол кезде бала екі жаққа да бірдей қарап, екі ата-ананы да сыйлап үйренетін болады. Тәрбие – күрделі процесс. Біз балаға тәрбие беруді дастархан басына жайғасып, немесе жұмсақ көрпеге отырып алып, ақыл, әңгіме айту деп білеміз. Қызым, жаным менің, қазақта қызға қырық үйден тию деген бар. Ақылды, иманды, инабатты ол өз, етек жеңінде жинап жүр. Әрине, мұндай сарекалы әңгіме керек, бірақ тәрбиенің негізгі өлшемі бұл емес, шаруамынмен біткен жоқ. Ақылды бол жаным. Егер де ата-анасы баланың көзінше ұрсатын болса, белгілі бір қарым-қатынасы дұрыс болмай жататын болса, әрине болашақта баланың психикасында ол тікелей әсер етеді. Балада жасқаншақтық пайда болуы мүмкін, ұялшақтық пайда болуы мүмкін. Одан кейін өзіне деген сенімсіздік дамуы мүмкін. Ал егер де бала өзіне сенімсіз болатын болса, бала қажетті жетістіктерге жете алмай жатады, керекті жерде өзін қорғай алмай жатады. Ата-ана балаға ақыл айта бергеннен көрі, өзінің мінез-құлығын, өзінің өмірге деген көз қарасын, іс-әрекетін түзетуі қажет. Психологтар қазір балалардың басым көпшілігін гаджет тәрбиелеп жатыр дейді. Себебі ата-ананың қолы жұмыстан босамайды. Сөйлесуге де уақыт таппай қалатын кезі көп. Сөйтіп олар смартфонмен оңаша қалады. Салдарынан сізге беймәлім мінез шығара бастайды.
Баланың ұры болып шығуына атананың тікелей қатысы бар. Қалай дейсіз ғой? Қандай атана баланы ұры қылып тәрбиелет деген уәжіңізде дайын. Бірақ... Ал, байқап жүр сабағыңды жақсы қой. Мәрінан ал, әкен айтпай қой, бірдеңе жаратарсың. Неге? Әкем неге білмеу керек? Айтпай қой, қайтесің. Ана әкеге қарағанда мейірімділеу, жанашыр, аяқшы. Бірақ қазақта аты қылам деп тұрты қылыпты деген сөз бар. Баланың сөмкеге түсуі, бағалы затыңызды рұқсатсыз алуы осыдан басталады. Ал қызым абайлап жүр, сабағыңды жақсы оқы, бүгін бес алып кел. Анашым, бағын ақша? Ол не? Ақша. А, әкеңе сұра, әкең рұқсат берсе деген. Тікелей эфирдеміз қадірлі көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Аталған өзекті тақырып аясында Эльмира ханым өзіңізге кезекті сауалымыз. Енді жағы бейнематериалда көрсетіліп жатыр, гаджеттерге байланысты қойын келеді. Жалпы бүгінде кішкентай бүлдіршіндердің өзінің қолында түрлі гаджеттер, ұялы телефон, планшеттер дейміз, әлеуметтік желіні жетік біледі. Ата-аналарының тарапынан да бұл бағытта жаңағы белсенділік байқалады ғой. Балаларға беріп қояды, өздері бір жұмыс жасап жатқан күннің өзінде мазаламасын деген мақсатпен де беріп жатады. Бұл айқын дүние деп есептеймін. Жалпы осы гаджеттердің бала тәрбиесіне, бала психологиясына қандай әсері бар? Иә, бүгінгі күні гаджеттер балаларды тәрбиелеп жатқандай, иә. Иә. Енді гаджеттер деп әрдайым оның кемшілік жақтарын емес, пайдалы жақтарын да көре білу керек. Енді көп балалар, жаңағы ата-аналар мультфильмдер қосып қояды, бала соны көріп, уже тәуелділік пайда болады, иә, балада. А егер оған пайдалы жағын көрсететін болса, бала кішкентай кезінен бастап, онда балалар оның пайдалы жағында біліп өсетін еді. Енді қазіргі жасөспірімдердің де көбі осындай гаджеттерден бас алмай жатады. Содан кейін қазіргі осы 21-ші ғасырдағы бір мәселе, жаңағы жасөспірімдерде үйінде ата-аналармен әңгіме құра алмайды, иә. Ол жаңағы сол гаджеттің себебі деп білеміз. Өйткені оған отырады, қарайды күнделікті. Жаңағындай тілмен қарым-қатынасы жоқ, сол себепті де балаларда жаңағы сөйлесуді, әңгіме құруды тұйықталып білмей жатады. Ол үшін енді үйде көбірек баламен әңгімелесу керек. Енді әңгімелескенде де кейбір кісілер айтады ата-аналар, уақытымыз жоқ, сөйлесе алмаймыз деп, ол сылтау. Баламен мысалы тамақ ішіп отырып та, үйде жинап жүріп те әңгімелесуге болады, иә, уақыт тауып. Әңгімелесу арқылы баланың жаңағы жан дүниесін түсінеді ата-ана. Не керек екенін, балаға қандай мейірімнің түрі жетіспейтіндігін сол арқылы анықтай алады. Енді осы сөйлесіп баламен әңгіме дүкен құрған өте қажетті қазіргі таңда факторлардың бірі болып саналады. Иә, енді осы жасөспірімдер деп жатсыз, жалпы нақты осы кезеңде адамдарда күйзеліс, депрессия пайда болады. Жалпы неліктен болған, не себеп нақты осы жасөспірімдік кезеңде пайда болады? Өте орынды сұрақ. Енді жасөспірімдік кезде расымен де балалардың мінезі өзгереді, иә, құбылмалы болады. Өйткені бала жаңағы бастауышта баланың негізі қалыптасады. Ата-ана қандай тәрбие береді? Мысалы, кейбір ата-аналар болады, балаға ұрса береді, ол болмайды, оны істеме, сөйтпе, бүйтпе деп, одан бала тұйықталып қалады. Ал жаңағындай бәріне еркіндік береді, ол да дұрыс емес. Бала тым ерке боп, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін келешекте ажырата алмай жатады. Енді тағы да бір отбасылар бар, екеуін тепе-теңдікте сақтайтын, иә, ондай балаларда қиындық кездеспей жатады жеткіншек кезеңде. Өйткені ата-ана қолдайды, жаңағы баланың кемшіліктерін уақытында түзете біледі, ал жаңағы жеткіншек шақта пайда болатын жаңағы жағдайлар сол балалық шақтағы кезеңнің салдары болып саналады. Өйткені ол кезде бала мен деген, мен өзім
істеймін деген жаңағы принциптер қалыптаса бастайды. Мен өзім таңдаймын оқуды. Мен өзім білемін деп, шешім қабылдай аламын, жауапкершілік ала аламын деп бала өзіне алады. Ол кезде кейбір ата-аналар енді балаға сенімділік білдірмей жатады, жауапкершілікті бермей жатады. Негізі сенің қолыңнан келеді деп, оған сен бұлай істе деп бұйрық бермей, ол балаға жаймен бағыт-бағдар беру керек. Мысалы, Айман, білесің ба, сенің мынаған қабілетің өте жақсы екен, сен тігінді жақсы тігесің, мүмкін сен осындаймен айналысасың деп. Немесе, сенің қасыңдағы достарың мынандай қасиеттері бар екен, солармен көбірек осының дағдыны дамытсаңдар, мысалы, футболға барсаңдар, немесе жаңа қыздардың баратын үйірмелерге барсаңдар, өте жақсы болар еді деп, сондай сенім білдіріп, қолдау білдіріп, көрсету керек. Сонда бала соның бәрін, маған жауапкершілік орнатып тұр ғой, мен бір тұлға екемін ғой деп, сеніп, өз бетімен орындауға тырысатын болады. Тамаша, Эмир ханым, көп-көп рахмет. Енді өзіңізді тамашалап отырған көрерменге айтар тілегіңіз, сізге лебізіңіз болса, немесе берер кеңестеріңіз болса, мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Рахмет. Енді отбасы барлық тәрбие де, тәртіп те, өнеге де отбасынан басталады. Енді отбасында жаңағындай кемшіліктерге жол бермесе, алдағы уақытта да оның бәрі шешімін табады, жаңағы бес құндылықтың бәрі сақталады деп айтқым келеді. Сондықтан осы құндылықтарымызды сақтай білейік, сенім орнатайық, құрмет көрсетейік, жауапкершілік ала білейік, және махаббатқа, мейірімділікке, тәрбиелеуге әрдайым өзіміз жол бастап тұрайық үлкендер. Тамаша, көп-көп рахмет, алғыс білдіреміз, алтын уақытыңыз бөліп студиямызға келіп қонақ болғаныңызға, берген сүбелі сұхбатыңызға, қажет ақпараттармен бөлістіңіз, біздің көрермен үшін де өте пайдалы болды деген үміттеміз, алдағы уақытта тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Рахмет. Қымбатты көрермен, сіздердің назарларыңызға келесі айдарды ұсынамыз. Жалпы кітап оқу адамды төзімділікке, ұқыптылыққа, қиялын ұштауға дамиды екен. Жалпы адамның сөйлеу мәдениетінде қалыптастырады. Бұл тұсқа келген кезде жалпы адамның шығармашылыққа баулайтын, өз қиялын дамытуға, өз ортасын қалыптастыруға көмектесетін дүние ол кітап, яғни адамның досы, ақылшысы. Сондықтан да өздеріңізге білім алуға, әрқашан рухани байлықты, рухани қазынаны оқуға кеңес береміз. Осы тұсқа келгенде сіздерге келесі айдарымызды ұсынамыз. Оқитын ұлт айдары, білімді де, жалпы білікті мамандарды дайындайтын кітап, ал кітап сіздің өміріңізде ең үлкен баспалдақ болмақ. Олай болса, өздеріңізге ұсынатын айдарымызды бірге тамашалаңыздар. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер! Оқитын ұлт жобасы шеңберінде ел дамуы жолындағы негізгі қадамдардың бірі кітап оқитын қоғам қалыптастыру. Халықтың кітап оқу белсенділігін арттыруды мақсат еткен мемлекеттік бағдарламаға ат салысу үшін кітапханамыздың қорындағы отандық әдебиеттерді насихаттау бүгінгі таңда біздің басты бағытымыз болып отыр. Ендігі кезекте тыңдарман қауымға ұсынып отырған шығармам жазушы Немат Келімбетовтің «Үміт үзгім келмейді» деп аталатын хикаят монологы. Бұл хикаят монологта ауыр науқасқа шалдығып, көп жылдар бойы төсек тартып жатқан мүгедек жанның өмірге деген шексіз құштарлығы, қайсарлығы, адамгершілігі мен мөлдір махаббаты сөз болады. Науқас адамның сын сағаттағы сан қилы ой толғаныстары бас қаһармандар Ержан мен Гауһардың монологтары арқылы берілген. Аяқ қолдары жансыз боп қалғанмен тағдырға еш мойымаған екі азаматтың және олардың өмірге деген құлшынысын арттыра түскен екі әйел затының тағдыры. Тастай төсекке одан соң арбаға таңылып, кейбір 12 мүшесі сау адам жасай алмайтын ерлікті жасады.
өз ойларымен шайқасқа түсті. Тағдырына еш налымай, қиындыққа қасқайып қарсы тұрды. Ауру сай сүйегін сырқыратып, жанын азаптап жатса да, жақындарының үміт отын өшіріп аламын ба деп, тартқан азабын сыртқа білдірмеді. Ержан қолына қалам алып, миллиондаған оқырмандарға рухани азық сыйласа, Ақылбек болашақ ұрпақтың жарқын өмірі үшін ғылыми зерттеулерін жалғастырды. Олардың өмірінде кездескен жандардың да тағдыры бейжай қалдырылмайды. Сын сағатында демеу болған достардың рухани көмегі тәнт етеді. Аяғына тұрып кеткеніне еш шүбә келтірмей, тек ертеңгі күнге бәрі бірге үлкен үміт артты. Үміт ақталды. 5 жылдан соң Ержанның алғаш саусағы қимылдады. Расында да өмірге деген көз қарасыңа көп ой салатын керемет туынды. Уақыттың, әр минуттың қадыры, 12 мүшенің қадыры, мейірімділік пен өшпенділік, өз ойыңды тізгіндей білу, өзіңе деген сенім, сабырлық, тек миға жүгінбей жүректің де үнін тыңдау, шексіз махаббат. Ең бастысы үзілмеген үміт. Және бұл автордың өз тағдыры екен. Құрылысы жағынан 22 сарыаушаға бөлінген хикаят бас кейіпкер өміріндегі ең маңызды, ең басты екі кезеңді қамтиды. Біріншісі Ержанның операцияға дейінгі, екіншісі операциядан кейінгі хал жағдайы, көңіл күйі, ойлары мен сезімдері. Алған әсерімді айтып жеткізе алмаймын. Әсте сүйікті кітап жалғыз болмайтын сияқты. Бұл кітап та менің ең сүйікті кітаптарымның алдыңғы қатарынан орын алады. Сіздерге де оқуға кеңес беремін. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Келі эфирдеміз қадырлы көрімен хабарымыз жалғастырайық. Осыған дейін айтып өткенде біз отбасы құндылықтары жайлы ой өрбітіп отырмыз. Әлге сәлем студиясына жайғасқан қадырлы меймандарымызмен таныс болыңыздар. Әсем Жұмаш қызы, Ералы Ерболат, бізде анасы мен баласы келіп отыр. Біз қазір осыған дейін талқылаған тақырыпта әрі қарай ой өрбітетін боламыз. Қош келдіңіздер. Өркелеріңіз қалай? Жақсы, керемет. Тамаша. Енді алғаш сауалымызды қояйық, өздеріңізге жалпы енді отбасы мемлекеттің іргетасы деп жатырмыз, қоғамның басты элементі деп жатырмыз. Жалпы енді отбасыларыңызда ұстанатын негізгі қағидалар қандай? Мүмкін бала тәрбиесінде осыған байланысты негізгі қағидаларыңыз бар шығар, сол жайлы айтып өтсеңіз. Иә, қазақта айтады ғой, бала тәрбиесі тал бесіктен басталады деп. Сондықтан біз кішкентай кезінен Ералға бойына сондай өзінің өнерге деген махаббатын ашып, және соған қатар дінмен де бірде қатарласып тәрбие беріп келе жатырмыз. Бұл өзі өнерлі бала деп алдында айтқандықтан, кішкентай кезінде, сәби кезінен бастап мен Ералға туылған кезінде өзім ойладым, осы бала бір өнерге жақын бала болса екен, әнші болса екен, актер болса екен деген өзімнің бір іште бір арманым болды да. Сондықтан бір бесік жырым болсын, соның барлығын өнерді бойына құю мақсатында бәрін жасап жүрдім да. Кішкентай кезінде телевизор көргеннің өзінде ол оған айтатын, сен де осылай сахнада тұрасың, сен де осылай киноға түсесің деп кішкентай кезінен осылай айта бердім да. Ал ұстанатын қағидаларымыз болса, біз әрбір үйде өзінің бір қағидасы болады. Бізде мысалы үшін кешкі асты бірге ішіп, күніміз қалай өткенін сол жайлы бір бірімізге айтып, мектепте не қызық болды, менің жұмысымда қандай қызықтар болды, бұл жақсы көреді, менің жұмысымда да баруды. Сондықтан соң барлығын бірге айтып, әжесі бар үйді, барлығымыз бірге бас қосуды ұнатамыз. Сондықтан еще қазіргі заманда енді психологиямен бірге тәрбие жүреді ғой. Сондықтан айтады ғой, правило 3 минут деген. Сол қағиданы ұстанамыз екеміз. Мысалы үшін мен сабақ жұмыстан келген кезде бұл әрқашан мені өзі күтіп алады да, екеміз бір уровеньде отырып,
сөйлесеміз. Мен одан сұраймын, сабағың қалай болды, ол мен жұмысым туралы сұрайды. Екеміз бір-бірімізге мейірімді, как махаббатты өді бір-бірімізге, соны қазіргіден бастап, мейірімді болуды үйретіп келе жатырмын. Қалыптастырып келе жатырмын. И соны екеміз бір-бірімізбен сөйлесіп, көп сөйлесуді тырсамыз, иә. Чтобы өзін ойын айтуын, кішкентай кезінен ол өз ойын ғана жеткізіп, өз айтқанымен ғана осы күнге дейін келе жатыр да. Сол мен өйткені оның келешек өмірінде самостоятельно дейді ғой, сондай болып өскенін қалаймын да, тем более ер бала болғандықтан. Сол себепті мен оған өз ойын толығымен жеткізіп, бұнымен ақылдасып, бір үлкен адамға қараған сияқты қарап, сондай бір қағидалар ұстанамыз өзіміз. Тамаша. Жалпы енді Ералыны өте өнерлі бала деп жатырмыз, иә. Жастайынан үлкен-үлкен жетістіктерге жеткен, иә. Өзі жас кіші болса да, жетер жетістіктері де көп, иә. Осы тұсқа келгенде баланы бауға келген кезде белгілі бір шығармашылық жұмыстармен айналса ма, жалпы қызығушылықтары жайлы айтсаңыз, иә. Бұл енді кішкентай кезінен бала бақшаға барған кезінде өнерлерге тоже жақын болды да. Сон мысалы үшін міне республикандық гран-приға ие болдық біз, мәнерлеп оқу сайысынан, және де өлең айтқанды жақсы көреді. Үйде кішігірім тойларда сондай да студияға барып өлең жазып, өзі жеке өлең айтады, жақсы көреді сондай өлең айтуды. Және де осы кино саласында ары қарай дамысы келеді. Оның барлығы сол жаңа уже айтып өткенімдей, кішкентай кезінен бастап соның барлығын үйретіп, соған махаббатын ашуға тырыстық. Біз көрдік бұның өнерге жақын бала екен, сұлқы бар деген сияқты. Сондықтан біз кішкентай кезінен бастап соны өзіміз дамыта берейік деп ары қарай шығармашылыққа қарата бағыттап жатырсыз, иә. Алдағы жоспарымыз бұны актер қылу. Өзінің де арманы, және біздің де сол арманымыз. Өзіңнен сұрасақ? Иә, Ералы. Иә, Ералы. Нені ұнатасың сіз? Мен актер болуды ұнатам. Актердан кейін мен каратист болғым келеді. Спортқа да жақын. Спортқа да жақын, иә. Қазір айналысам ба спортпен? Иә, қазір уақытша тоқталып тұр, денсаулығына себептермен біраз, иә. Негізінде өзі сол каратэдан бірек поездары бар. Және де жүзуді жақсы көреді, аренаға барады өзі жүзуден. Соны ары қарай жазда жан жақты, иә, былайша айтқанда спортқа да бейім, жаңағы өнерді қатар алғысы келеді. Білуімше киноға түсіп үлгерді, иә. Иә, киноға түсіп үлгерді, иә. Өзің айтып берші, Ералы, киноға қалай келгенін жайлы. Мен бірінші телевизордан кино көріп отқанда бір реклама шығады номерімен. Содан кейін мен мамамды шақырдымда айттым, мамам мынандай код номерді жазшы, осыдан мен киноға түсем дегеннен кейін мамам номерді жазды да мен сөйтіп түстім киноға. Кастинг болды да, бізде кастинг болады деп жариялап жатыр екен. Содан кейін өзі скрин жасап алыпты да, маған келіп тұр, мама, міне мен осы киноға түскім келеді, осы номерға хабарлассаң кастингқа мен қатыса аламын деп. Содан кейін келген кезінде осы Семейде кастингқа бардық та, содан кейін ол өтті. Басты рөлдің бірін сомдады. Мирам киностудиясы түсірген «Жексенбілік таң» деп аталады. Ой, «Жексенбілік демалыс» деп аталады. Сол кинода Ералы басты рөлдердің бірін сомдады. Иә, керемет. Жоқ, біттің ғой, неге? Ажай, мына жерін. Өзі бүгін қазір каникул кезі ғой. Көбірек уақыт ұйықтап үйреніп қалды да, бүгін ертерек тұрып сол біраз несе отыр, әйтпесе өте бір белсенді бола негізінде. Қандай рөлді сомдады фильмде? Ол кезде сценарий бұлардың өздерінің ерекшеліктеріне қарап жасалынды да. Бұл өзін сомдады былайша айтқан кезінде. Аты да Ералы болды кинода, және де өзінің мінездемесіне қарап өзіне рөлді жазып берді да, сол рөлді алып шықты. Бір тентектеу бала сондай болып ойнады. Өз рөлімен бұл жақсы
Я өзі жақсы алып шықты деп ойлаймыз. YouTube каналынан көрсеңіздер болады. Сол жерде барлығына бұл мектепке барған кезінде сразу киносы шыққанын кейін барып айтыпты мектепке. Мен бүгіннен бастап актер болдым. Мен звездамын. Қарандар мен киномды деп барлық үлкен балалар енді телефонмен жүреді ол мектепте. Сон барлығын көрсетіпті өзі мектебінде. Ой, қандай тамаша. Мектебінде тоже танымал өзі. Барлығы біледі бұны. Бір оқыса да, уже мектеп біледі бұны. Керемет, енді жоспарлар қалай? Фильмдер бар шығар, алда уақытта істер жоспарлап, мақсат қойып отырған. Я бұйырса, міне, ол Мейрам киностудиясында үш этапқа бөлінеді екен, да? Қазір бізде қола дейді ма, бронза. Сонда міне значок берді, официально актер атағын алды. И содан кейін ары қарай екінші этап ол күміс. Одан кейін ары қарай уже алтын белгісі болады да. Сол уже үш киноларда түскеннен кейін біз уже үлкен киноға да қадам басуымызға болады екен. Жолдамаласыз. Иә, жолдамаламыз. Қазақстандық үлкен танымал актерлармен уже түсуге мүмкіндік аламыз. Бұйырса жоспарда бар әрине екінші киноға да түсу. Және де көбінде бізде кино саласы Алматы қаласында дамыған ғой. И біз Алматыға көп барамыз да, жиі барып тұрамыз. И сол қалада біз бұйырса тағы да басқа да киноларға түсуге алда жоспарымыз бар. Жаз айына, жаз кезіне сол жоспарлап отырмыз өзімізде. Тамаша. Мына жерде марапат көріп тұрмыз, бас жүлде дейді. Таныстырып өтсеңіздер. Сол бұл жаңа айттым ғой, қара сөздер мәнерлеп оқудан республикандық жоба болды. Сол жобада онлайн жоба болды. Сонда бас жүлдені алған болатын. Міне, осындай ал мынау жаңағы актер ретінде алған куәлігі. Растайтын, өзінің актер екендігін дәлелдейтін куәлігі және төс белгісі. И алғыс хат алды да, алғыс хат бізге, ата-анасына және өзіне. Жаңа айтып қалдыңыздар, иә, актерлік шеберлігінде арттыру үшін белгілі бір үйірмеден алып жатыр, иә, сабақ. Жоқ, үйірмеден алған жоқ. Өзі дайындалуда. Өзі дайындалуда. Қазір де өзі дайындалады. Қазір де, иә. Бұл YouTube-тан сол российский блогерларды көреді. Содан кейін өзі қазақстандық көреді. Сосын жаңағы Мейрам киностудиясын өзіне тіркелгенде, сонан киноларын көріп, өзі дайындалып сөйтеді. Үйде өзіміз дайындаламыз. Мысал үшін әртүрлі образдарды сонда деп айтамыз. Мысал үшін күліп тұр, жылап тұр, сондай бір күнделікті өзіміз дайындалық. Яғни қабілетін қазіргі уақытта өздеріңіз шыңдап жатырсыздар, иә? Уақытша өзіміз. Тамаша. Жалпы енді бос уақыттарыңызды қалай тиімді өткізесіздер? Бос уақыттарыңызда мысалы белгілі бір жерге қыдырып, уақыттың бір ерекше сәттерін өткізетін шығарсыздар. Осы жайлы тоқтала кетсеңіз. Иә, уақыттың бұл демалыс кездерінде мен жұмыста болғандықтан демалыс кездерінде ойын сауық жерлеріне барғанды ұнатады. Сондайға барамыз. Иә, айта ғой өзі. Қайда барғанды ұнатасың? Иә, ерала. Мен андай немене ойнайтын жерге барғым келеді. Батутмет центр дегенде. Сондай жерлерді ұнатады және де көбінде бұл үйден тыс тамақ жегенді жақсы көреді. Атап өткенде үйімізде әжеміз бар. Сонымен бірге өз айтып отырады, мама, біз әжемізді көп болды, ресторанға апармадық, апар келейік деп өзі бір қолқа салады. Иә, қолқа салады да, сондықтан жақсы көреді сол. Сондай солай өткіземіз уақытымызды. Және де егер отпуск кезінде, мысалы үшін менде демалыс кезінде сол Алматы қаласына барып, сол жақта демалып, таза ауаға шығып, тауды көріп дегендей сондайды ұнатамыз. Иә, енді өзіңіз айтып өткендей, Ералы көбінесе бос уақытта әжесіне қолғабыс болады, иә? Енді бұл өте ерекше, жаңағы кішкентай бала үшін маңызды қасиет деп санаймын, жалпы өзіңіз осылай айтып өтсеңіз. Иә, бұл кішкентай кезінен әжесі тәрбиесінде бар, атасы бар, апасы бар дегенде, бірақ әжесі бұны ерекше жақсы көреді, әлі күнге дейін бір хан тәрізді күтеді да баланы, тамағына әкеп беру деген сияқты. Ол кісіге де қолғабыс болады және де бұдан болғанда да үйренетіні көп. Әжесі намаз оқиды, кішкентай кезінен бастап уже барлығын біледі. Өзі айтады, алды бұйырса намаз оқимын. Сондай дінге өзі жақын болады, сондай содан кейін
сондай бір салт-дәстүрлерді жақсы біледі. Мысал үшін қонақ жайлылық болуды, оның барлығы үлкен үйде қария болғандықтан оның барлығын үйренеді ғой. Иә, көне бір дәстүрлерді біледі, бір көне бір салттарды біледі. Мысал үшін алдында әжесі өз айтып отыр, мен таң қалып қалдым дейді, үйде бізде қамшы ілініп тұрады ғой. Сол қамшыны ілудің де бұлай астымен, үстімен деген бар екен ғой, соны біледі екен бұл. Содан кейін айтамыз ғой, бұлай ілмеу керек, бұлай ілу керек, өйткені қалай дедің, ералы өзің айтып бір? Иә, айта ғой. Мына жерден бетті біліп тұрса, онда үйде әке бар дегенде ғой. Содан кейін бетті біліп тұрса, онда кейбір кезде ата өл деген сөз әке. Сол сондай бір, иә, соны айтамыз да, сен оны қайдан білесің десе, оны телевизордан, YouTube-тан көрдім деп айтады. TikTok-тан. А, TikTok-тан көрді. Иә, сондай. Өзі сондайды жақсы көреді де, бір нәрсені бір зерттеп, соны айту, содан кейін және бір көнеден келген бір сөздерді біліп, сол әжесімен бірге де үлкендердің дәстүрлерді сақтанады. Иә, содан кейін ана Шамшының әндерін біледі дегендей. Сондай ғой. Керемет, иә, яғни өз әлеуметтік желіден жаңағы іздеп тырысады, иә, жаңағы салт-дәстүр болсын, түрлі қажетті дүниелерді. Енді біз әрқашан айтып жатамыз, жаңағы гаджеттер, ұялы телефондар ол зиян дейміз, десе де ол баланың өзіне байланысты ғой. Егер қажетті пайдалы дүние іздеймін десе, тек сонымен ғана айналысады, иә. Иә, иә, сондай бар. Тамаша. Жалпы енді ералының қабілеттерін, ерекше қасиеттерін айтып жатырмыз ғой. Енді бала тәрбиесінде ата-ананың берер тәрбиесі үлкен рөл алады, иә. Баланың тәрбиелеуге, баланың қалыптасуына, тұлға ретінде жетілуіне бұл ретте енді өзіңіз қолдау да білдіріп жататын шығарсыз. Әрине, иә. Айтады ғой, қазіргі заманда жаңа атап өткендей психологиямен тәрбиелейді барлығын деп. Баланы тәрбиелер алдында айтады ғой, баланы тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле деп. Сондықтан енді қолымыздан келгенше тырысып жатырмыз енді жан-жақты болуға, және жұмысымызда ары қарай табыстарға жетуге, баламыз соған қарап ары қарай бой түзесін деп, менде де сондай болғым келеді деп. Мысал үшін бір жерге барсам, мен ылғи өзімен бірге ертіп жүремін бұны. Қайда барсам да, туысқандарыма барсам да, ол сонда барлығын танып, барлығын біліп, жақсы бір орталарға барғанда ертіп жүремін, өйткені ол жақсы адамдармен араласып, деңгейі жоғары адамдармен араласса, бұның да деңгейі көтеріледі деген бір мақсатпен, оймен сондай енді бір тәрбиесінде солай істеймін, да. Тамаша. Жалпы енді ералыны спортта да қабілеті бар екенін естідік, иә. Спорттық жалпы үйірмелерге де қатысады, осы жайлы тоқтала кетсеңіз. Бұл және каратэмен айналысқан, қайтадан солны жаңартып, қолға алып, ары қарай осы жаздан бастап қолға аламыз деп отырмыз. Бір белгі жағдайлармен уақытша бір жылдай демалу керек болды. Сондықтан жүзуді міне қайтадан қолға аламыз бұйырса. Жақсы көреді өзі, футболға қатысқым келеді дейді. Сон тағы неге қатысамын дедің содан кейін? Таэквондо. А, таэквондоға қатысамын деп дейді. Алда жоспарлар көп енді. Көреміз бұйырса, үлгереміз деп ойлаймыз соның барлығын. Керемет. Енді біз осыған дейін жаңағы киноға түс деп айтып жатырмыз ғой. Кішкентай шағынан бұндай өжеттілік әрине үлкен жетістік деп санаймыз. Жалпы камера алдында өзің қалай ұстайды екен ералы? Қорқыныш қобалжуға қала ма екен? Енді өзіңіздің байқағаныңызша. Жоқ, ондай ешқандай қысылу болған жоқ. Кастингке барған кезінде, кино түсіру процесінде ералы дубльдарды жасаған аз болды. Өйткені бұл сразу камераға қарама десе, қарамай камераға қарамай сөйлей алады. Үйде де өзі видеолар түсіреді, TikTok түсіреді. Сон маған ылғи айтып отырады, маған TikTok-тан ашып бер, мен ары қарай өзім жүргіземін, мен блогер боламын деп. Алдында сізді көрген кезде тоже айтты ғой, мен блогермін деп. Сондай да өзі жақсы көреді да, ол камерадан ешбір қысылып ондай. Өзі түсірген фильмде репликасы көп болды ма? Сөйлеген сөзі, сценарий. Иә, бір талай болды, иә. Басты рөлдердің бірі болды. Басты рөлдердің бірі ералы сомдап шықты, иә. Тамаша, керемет. Жалпы енді ералы өзінен сұрайықшы, қандай киноға түскенді ұнатасың? Иә. Болашақта қандай киноға түскің келеді? Қандай рөлді сомдағың келеді? Мен
осындай қатты етіп күлкілі емес, кішкене күлкілі ата төбелесетін киноларды. Аха. Тентек баланды рөлінің әңгіледе. Сонда киноларды көресің өзің? Мен төбелесетін кино көрем. Аха, тамаша. Арасында күлкілесін көрем. Біраз күлкілі болу керек, е? Одан кейін ұйқым келеді ғой, ұйқым келгенде мен сот қысып TikTok көрем. Керемет. Менде Instagram деген жоқ. Instagram, жағым жаман қолымы. Қосу керек, жеу керек. Менде еще ойым бар аз. Ал бірақ. Көп ойнамайсың, е? Иә, көп ойнамаймын. Көп мен немене сот көрем бүйтіп. Қазақта видеолар бар, иә? Енді Асимхан байқауымызша жалпы әлеуметтік желіде өте белсенді, иә? Ералы өзі блог түсіреді дейді. Жалпы не түсіреді, қандай бағытта? Сол көбінде бұл би түсіреді. Соны айтады ғой, переход. Иә. Вот соны жасағанды жақсы көреді. Оны өзі іздеп көріп үйрену. Иә, өзі істейді да. Соны мен айтамын, сен қалай істейсің оны деп. Өзі істейді, соны айтыр. Айтамын. Мен бітеміне істеп бірінші көріп алам, қандай болатын. Содан кейін естіп қойам, естіп білем, қашан өлен тоқтайды, ана домалақ бар ғой, соны қайта басам. Содан кейін басқандай лицо істеп алам да қайта білей берем. Киімін ауыстырып дегенде жаңағы сондай бір. Содан кейін мысал үшін бір екі адамның несін көріп алады да, соны маған айтады, екеуміз қайталайық соны деп, жақсы көреді соны. Оны қайдан үйрендің, Ералы? TikTok-тан ба? TikTok-та бірінші мен көріп алам, если екі адам болса, осындай эффект істеп аламын да. Бар ғой, бүйтіп түрді күлдіретін, сондай дейтіп қой қоям да, екі близнец сияқты қой қоям, сөйтіп ойнаймын, когда мамам жұмысында болғанда. Ой, тамаша. Тиімді өткізеді екен, иә. Әжеңе қалай қолғабыс жасайсың, соны айтып берші. Мен әжеме көп көмектесемін бүйтіп. Ана бірнәрсе тігеді ғой ине, сол кезде сабақтап беремін депті. Ой, қандай керемет, иә. Намаз айтып. Намаз оқиды. Сол кезде намаз оқығанда істіп отырады ғой, намазы тер жерде тұрғанда маған бер жерші дейді. Шай намазын. Иә. Соны бер жерді, намазын уақытын айтады. Сол барлығын. Барынша көмектесуге тырысады. Иә, телефон настройкаларын жөндеп береді. Анда немене дауысын көбейтіп беремін. Ана жолы бір дауысы аз болып тұрған ғой, содан кейін TikTok-тан қарап-қарап бір динамигін қатты шығаруға істеп алдым да, көрдім да, сон қаттыға қосып, анандай настройкасын қосып істеп қойғам. Енді қатты болғаны залға дейін естіледі ғой. Ой, қандай керемет. Керемет. Көп-көп рахмет дейміз өздеріңізге. Кейде немене бүйтіп қалады, сөйлесіп отқанда беті басылып кетеді ғой. Ана трубкаға сосын Ералы дейді, мен жүгіріп келемін, содан кейін айтады, или естіп мынау өшіп қалып қайта алып берші деп, или өзі қоса алмайды ғой, естіп әріптер кішкентай ғой, сол үшін айтады, Ералы мені жиашапан алып берші, әшемді алып берші деп айтады, мен енді оқи аламын ғой. Оқып, мен алып берем. Ой, қандай керемет, иә? Жарайсың, керемет. Алғыс білдіреміз, алтын уақыттарыңыз бөліп студиямызға келгендеріңізге, сөйлес сұхбаттарыңызға. Енді Ералыға алдағы уақытта тек қана сәттілік тілейміз, тек биік шыңдардан көріне берсін деп тілек білдіреміз. Рахмет, өздеріңізге де жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Эфирларыңыз жемісті болсын, жұмыстарыңыз табысты болсын, барлық жақсылықтар тілейміз. Ералы ел үміт күтті.
жетіштіретін үлкен ел азаматы болсын. Амин. Сіздердің мақтаныштарыңыз болсын, жетер жетістіктері көп болсын. Рахмет айтқандарыңыз келсін. Қадірлі көрермен, біз елге сәлем хабарындар. Қашанда арнамыздың эфирінен өтетін түрлі бағдарламаларға айтып өтеміз. Дәл қазір Сен Былайық бағдарламасына тоқталғымыз келеді. Өңіріміздегі талантты жандар мен жұлдыздардың өнерін көрерменге паш ететін, олардың тұлғасымен таныстыратын Сен Былайық бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Кезекті шығарылым ертең сағат 21:00-де арнамыздың эфирінен өтеді. Я қымбатты көрермен, өздеріңізге келесі айдарды да ұсынғымыз келеді. Жалпы баланың тілі бау. Әрине, бұл сіз бүгінгі күнде өте өзекті. Яғни, бала өзінің түрлі қызықтарымен, қылықтарымен баурайтын анық. Бұл тұсқа келген кезде жалпы балалардың ойын жеткізуге, өз пікірін айталуға тұлға ретінде қалыптасуына үлкен себепші болатын. Ол әрине атана, яғни ортасы, сондықтан да келесі айдарды өздеріңізге ұсынғымыз келеді. Бала тілі бал айдары өздеріңізге жол тартатын болады. Әріптесіміз Мерей жалпы кішкентай бүлдіршіндермен сұхбат құрған болатын. Бірге тамашалайық. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде бала тілі балайдары, сіздермен бірге мен Мерей Серікқызы. Кішкентай көрерменді экран алдына жақындап, бізбен бірге болуға шақырамын. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан деп, өмірден өз орнын тауып, елімізге қажетті кәсіп иесі болу әр баланың арманы. Ал біздің арманы асқақ, қиялы ұшқыр балақайлар, болашақта кім болуды армандайды екен? Балалар, болашақта кім болуды армандайсыңдар? Мен өскенде полиция болам. Мен өскенде сындысы боламын. Мен өскен кезімде дәрігер болам. Мен өскенде военный болам. Мен өскенде мұғалім болам кепті. Не себептен бұл мамандықты таңдағыларын келеді? Адамда пайдасы бар. Оттан қорғаймын. Ал сендер армандаған мамандықтың пайдасы қандай? Бұл адамдарға көмектеседі, адамдарды емдейді. Балалар, сендер өскенде қандай маман иесі боламын деп ойлайсыңдар? Білімді, білікті. Біреуің дәрігер, біреуің ұстаз боламын дейсіңдер. Ал білікті дәрігер, мұқты ұстаз болу үшін не істеу керек? Ақылды болу керек, көп кітап оқу керек. Мұғалім болу керек, ақылды болу керек, тәртіпті болу керек, білімді болу керек. Сендердің сиқырлы таяқшаларың болса, не істер едіңдер? Сиқырлы таяқша болса, мен адамды емдер едім, себе машина алу едім, мамаға көлік. Менде сиқырлы таяқша болса, мені мамаға көлік алдым. Масын алдым, телефон алдым, үй алдым. Сиқырлы таяқша болса, мамана көлік алып бердім, үй алдым.
Осымен кезекті шығарылымда өз мәресіне жетті. Келес кездескенше, сау болыңыздар! Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Көгілдір экранына ең жайғасқан біздің қадірлі көрермендер. Баршаңызға қайырлы күн дейміз. Біз хабарымыздың екінші сағатын бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік. Студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар, жұма жақсылыққа толы болсын. Жалпы бүгінгі 29-шы наурыз әлем жұртшылығы үшін өте маңызды айтулы күндердің бірі екен, өздеріңізді таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Жиырма тоғызыншы наурыз әлем халқы сүйсін пішетін жалпы Кока-Коланың туған күнін атап өтеді екен. Бұл сусынның рецебін америкалық фармацевт Джон Пембертон дәл осы күні ойлап тапқан екен. Ол кока жапырақтарын қайнататын және оған кофеин мен қант қосқан. Алғашқыда бұл сусын тек дәрігердің рұқсатымен дәріханада сатылса, кейін дизайнер Фрэнк Робинсон коланың бізге таныс емес логотипін шығарған екен. Уақыт өте бұл сусын газ қосылып, Джон Пембертонның дүниеден өткеннен кейін оның рецептін ақш кәсіпкері Аза Кендлер бар жоғы $2,300 сатып алған екен. Кейін ол коланың құрамы құпиясы, яғни біраз өзгеріс тапқан болатын, яғни қайнатылған шөптер қосылған болатын. Содан бұл сусын көпшілікке ұнап, дүкен сөрелеріне жаппай сусынға деген махаббаттар ашылған болатын. Ал 1893 жылы алаш қозғалысының қайраткері, журналист, аудармашы, публицист Әбдірахамид Жүндібаев дүниеге келген болатын. Ал 1896 жылы екі мәрте социалистік еңбек ері атақты шопан Жазылбек Қуанышбаев дүниеге келді. 1996 жылы Павлодар облысының Баянауыл ауылында қазақтың атақты ханы Абылайханның ақылшысы жырау ақын Бұқар Қалқаманұлына ескерткіш қойылды. 2006 жылы 1913-18 жылдарда ұлтымыздың жоғын жоқтаған қазақ газеті оқырмандарға қайта оралған болатын. Ал 2013 жылы Астана әкімдігі Экспо халықаралық көрмесін жобасын эко қалашықтың құрылымына 100 гектар жер бөлген болатын. 2017 жылы Қазақтың танымал әншісі Димаш Құдайбергеннің фотосы Нью-Йорк қаласының Манхэттен ауданындағы орналасқан Times Square алаңында үлкен LED экранға шыққан болатын. Я қадірлі көрермен, 29-шы наурыз күні осындай маңызды оқиғалар орын алған екен, танымал тұлғалар дүниеге келген. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Кезекті тақырыбымыз құқықтық сауаттылықты арттыру. Осы тақырып аясында өтетін Елге Сәлем студиясында жайғасқан қадірлі мейманымызбен таныс болыңыздар. Мұхтар Бақтыбеков, заңгер, медиатор. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Керемет, енді бүгінгі тақырыбымыз жаңа құқықтық сауаттылық, оны арттыра білу, сол жайлы ой өрбітетін боламыз. Енді өзіңізге қояр алғашқы сауалымыз, жалпы енді құқықтық сауаттылық әр адамға керек қой, әсіресе қазіргі заманда, себебі енді барлық жерде заң үстемдік етеді, оны барлығымыз білуіміз керек деп санаймыз. Енді ал жастардың құқықтық сауаттылығы бүгінде қандай деңгейде, өз құқықтарын қаншалықты біледі, ең алдымен осыған тоқталғымыз келеді. Себебі жастар қозғаушы күші қоғамның, мемлекеттің белсенді бөлігі деп жатамыз, сондықтан аса маңызды деп санаймыз. Өте жақсы мәселе көтеріліп отыр. Жалпы қазіргі құқықтық сауаттылық мәселесі бұл әрқашан өзінің өзектілігін жоймайды деп ойлаймын. Қай уақытта болсын, қай заманда, қай кезеңде болсын, ол бірінші адамның қажеттілігі. Жалпы сауаттылық мәселесі, оның ішінде осы құқықтық жағдайлар бойынша қазіргі заң үстемдігі салтанат құрған қоғамда осы мәселе жоғары қойылу керек. Ол бірден келе қоятын мәселе емес. Құқықтық сауаттылық пен адам өзінің ішкі білімін, деңгейін, мәдениетін дамыту керек. Екіншіден, қоғамның сол құқықтық сауаттылық бойынша
құқықтық деңгейін көтеру керек, мемлекеттің деңгейін көтеру керек. Енді жастар үшін бұл мәселе өте өзекті деп ойлаймын, өйткені жастар осы қоғамның негізгі жаңағы энергиясы бар, негізгі жаңағы қозғаушы, дамытушы күші. Мен жастарға сенемін деп айтпақшы, алаш азаматтарымыздың енді жастарға сену арқылы біз қоғамда үлкен өзгерістер жасауға болады. Жастардың ресурсын пайдалану болады. Бірақ сол жастарымыздың өзі сол осындай өзгерістер жасай алатын қабілетке ие болу керек. Сондай қабілеттердің бірі ол жастардың жаңағы өзінің сауаттылығы, әсіресе заң мәселесі, қоғамның құндылық мәселесі, құқықтық мәселелер бойынша өте жоғары деңгейде сауаттылығы болу керек. Ол сауаттылық қалай болу керек? Ол жаңағы осы қоғамымызда қалыптасып отырғанына қазақстандық құндылықтарды тану, соны құрметтеу, сол бойынша ақпараттарды кеңінен алу, заңдарды жақсы білу, негізгі заңдарды салалық анау терең бір қарым-қатынастағы заң болмаса да негізгі конституция сияқты ата заңымызды, негізгі қоғамдық қатынастардағы адами құндылықтарды бекітетін заңдардың ережелерін жақсы білу керек. Неғұрлым білген сайын жастар соғұрлым өзінің өмірде орнында табалады, қоғамға да қажетті, мемлекетке де қажетті жүйені қалыптастырады. Сондықтан ол біріншіден өзіне қатысты мәселелерде құқықтық сауаттылығын арттырумен жаңа жүйені құрады. Екіншіден ол ортасына, қоғамына, еліне, қаламызға, отбасымызға жаңағыдай белгілі бір жаңағы игілікті істердің, жұмыстардың бастамасы болады. Тамаша, мұхтарымызды сәл сұхбатымыз өзі тұрайық. Қадірлі көрермен, дәл қазір өздеріңізге жарнама үзілігін ұсынамыз. Кейін хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бағалар төмендеді. Доброценге көктем келді. Жасыл бұршақ 419 теңге. Еритін кофе 100 грамм 2830 теңге. Дүкендердің мекен жайлары Доброцен.ру сайтында. Эфирдеміз, хабарымыз жалғастырайық, мұхтарымызға келесі сауалымыз өзіңізге қоя. Жалпы мен құқықтық сауаттылық дегеніміз ол жаңа құқықтық негіздерді, құқықтық нормаларды білу, олармен таныс болу. Енді яғни өз құқығын білген адамға кез келген ситуациядан, кез келген жағдайдан оңайлықпен шығып кете алады. Енді осы қалай құқықтық сауаттылықты арттыруға болады? Соны айтып өтсеңіз. Енді азамат үшін осы мәселе маңызды болады ғой. Ол жаңағы кез келген қарым-қатынаста сол жүйенің басты қағидаларын, тәртібін бекітетін ережелерді, нормаларды білгені дұрыс. Әртүрлі салада, өмірдің әртүрлі жағдайында, қоғамдық қатынастарда сол саланы реттейтін заңдарымыз болады. Өзінің қызығушылығы туындап отырған, мүддесі туындап отырған салаларда жаңағы сұрақтар туындайды. Мысалы, әлеуметтік мәселе бойынша, немесе белгілі бір экономикалық мәселе, кәсіпкерлік мәселесі бойынша, жұмыс мәселесі бойынша туындаса, сол жерде ерінбей заңды, ережені оқып, сол саланың жаңағы танысу керек нормаларын. Осының арқасында ол өзіне қажетті, сол туындап отырған сұрақты шеше алады. Сондықтан жастар үшін белгілі бір өзінің қажеттілігі туындаған қоғамдық қатынасындағы заңды, нормаларды көбірек қараса, сол салада жаңағындай бір ізденістерін жүргізсе, туындап отырған мәселесінен шеше алатын сұрақтарын тапса, заңның ішіне нормалардан, мемлекеттік органдарға қажет болса, сол саладағы басқару жүргізіп отырған, немесе құқықтарды қорғап отыратын мемлекеттік органдарға консультациялық болады, кеңес алуға болады, жүгінуге болады, әртүрлі өзінің жаңағы өтініштерімен шығуға болады. Осының арқасында біз жастардың жаңағы өзіндік ізденісінің арқасында және қосымша қоғамдық мемлекеттік құрылымдармен құқықтарын қорғауға, сауаттылығын арттыруға мүмкіндік жасай аламыз. Сондықтан сол неғұрлым қай саламен кезікті, сол саладағы заңды қарап, нормаларды қарап, сосын тиісті сол саладағы мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғаларға ресми жүгіну керек ақпараттар алуға.
жалпы енді қоғамның басты негізі ол құқықтық сауаттылығы, жалпы мемлекеттің алғы шарттарының бірі. Енді бұл тұсқа келген кезде көп дамыған мемлекеттерде әр адам өз құқығын қорғай алады, яғни өз құқығын қорғауға бейім болып келеді. Ал біздің мемлекетте бұл үрдіс қалай дамыған? Сіздің көзқарасыңыз бойынша? Жалпы кез келген демократиялық мемлекет осы жүйеге негізделеді. Қандай мәселе болсын, құқықтық жолмен шешілу керек. Конституциялық жолмен шешілу керек. Заңи жолмен шешілу керек. Сондықтан енді дамыған мемлекеттер деп айтып жатамыз, әлемнің алдыңғы қатарлы. Ол жерде қандай? Ол жерде жаңағы барлығы экономикалық мәселелер, әлеуметтік, адам құқықтары, мемлекеттік мәселелер, қоғамдық мәселелер бәрі бір заңға тоғысқан. Соның негізінде шешілетін механизмдер жұмыс жасайды. Адамдарының сауаттылығы да мықты, сол фактор қоғамды дамытуға әсер етеді. Енді біз енді алдыңғы қатарлы ел болмасақ та көштен қалып жатқан жоқпыз, бірақ жаңағы орта деңгейдегі қарқынды дамып келе жатқан мемлекет ретінде де біздің де қазір құқықтық жүйеде белгілі бір механизмдер қалыптасып келе жатыр. Ол жаңағы қоғам мен мемлекет арасындағы байланыс, азамат пен мемлекет арасындағы байланыс, әртүрлі технологияларды пайдалану, заңның нормаларын пайдалану, белгілі бір ақпараттық цифрлық жүйені пайдалану, мемлекеттік органдардың басқару тетігін құру. Осының негізінде біз қоғамда азаматтардың құқықтарын қорғауды жетілдіріп келе жатырмыз қазір. Тіпті әрбір саланы алайық, мысалы, әлеуметтік сала болса, әлеуметтік саладағы құқықтарды қорғауда ортақ цифрлық платформалар. Немесе жаңағы онлайн кеңес бөлімдер, мемлекеттік құрылымдардағы жаңағы халықпен жұмыс жасайтын, тікелей халықпен нәтижелі жұмысты қамтамасыз ететін белгілі бір құрылымдарды құру. Осындай неғұрлым құқығын қорғағысы келген топпен мемлекет тарапынан, қоғам тарапынан бір жақсы жүйелер қалыптаса, бюрократиялық болмайтын бір тиімді, жылдам, жаңағы құқықтарын шешіп бере алатын, кеңестер бере алатын, жолын көрсете алатын жүйелер құрылса, соғұрлым мемлекет жаңағы дамиды, соғұрлым құқықтық мәселелер жақсы қорғалатын болады. Сондықтан қазіргі күнде Қазақстанда бұл мәселеде құқықтық салада көптеген реформалар жасалу үстінде, күннен күнге әртүрлі салалар бойынша соны шешудің бір жүйелері құрылып жатыр. Енді азаматтары тарапынан да бұл мәселеге және талпыныстар көп. Өз құқықтарын жақсы қорғап жүрген адамдар бар. Азаматтың құқықтарын қорғап жүрген жақсы адвокаттар бар. Сот жүйесінде де қазір құқық қорғау органдары саласында да жаңағы азаматтармен тікелей қарым-қатынасты құратын, ыңғайлы, жеңіл қарым-қатынасты құратын осы құқықтық қорғау байланысты жүйелер құрылып келе жатыр. Сондықтан бізде де нәтижелер бар, бірақ ол тоқтамау керек. Әрқашан мемлекеттің жүйесі, ол қазір қоғам деген тез дамып жатқан, тез өзгерістер, ақпарат кеңістігі тез жаңағы белгілі бір реформалар жүріп жатқан сала, сондықтан біз әлі де дамытуымыз керек, неғұрлым ортаға, қоғамға жаңағы тиімді жүйені құра отыруымыз керек. Енді құқық дегеніміз жалпы біздің өміріміздегі өте өзекті және ең қажет мәселелердің бірі, әрқашанда жаңағы өз маңызы бар. Бірақ кез келген ортада енді біз әрқашанда біздің құқығымыздың тапталмағанын, керісінше сақталғанын қалаймыз. Десе де бүгінде енді 21-ші ғасыр ақпараттық технологиялардың дамыған заманында әлеуметтік желіде осы көп азаматтардың құқығы бұзылып жатады. Кезі көп деген жағдайларда түрлі. Енді бүгінде желі этикасы деген ұғым бар, жалпы бұл көбінесе ескерілмей қалып жатады. Енді осы ретте сіздің көзқарасыңызды, ойыңызды білсек. Иә, әлеуметтік желі жақсы. Әртүрлі ақпараттар айтылады бұл жерде. Бұл жерде адамның ар ұжданы, қадір қасиетіне, белгілі мемлекеттің құндылықтарына да зиян тигізетін пікірлер, ойлар айтылып жатады. Жеке адамның басына қатысты қатты-қатты бір комментарийлер жазылып жатады. Негізі жаңа желі этикасы деген сақталу керек ол, бірақ моральдық нормалар. Ол адамның комментарий жазушылардың жаңағы мәдениетіне, өзге адамның құндылықтарын құрметтеу деңгейіне байланысты. Енді бізде мүмкін қатты айтылып жатса, кейбір жерлерде ол енді қоғамда әлі осы
желіні пайдаланушылардың мүмкін эмоциялық басымдылығы, немесе мүмкін мәдениетінің енді кішкене өзге адамға қараганда жаңа аздығы дейміз бе, сондай себептер болуы мүмкін. Бірақ енді заң саласының өзінің шегі бар. Заңды сол үшін шығарамыз, сол өзге адамның құқықтарын бұзатын, таптамайтын жаңа механизмдер қалыптастыру керек. Егер желіде осындай қатты комментарийлер, аружыдан қадыр қасиетіне нұқсан келтіретін комментарийлер болатын болса, оны азамат жаңағы тиісті құқық қорғау органдарына беру арқылы, сотқа жүгіну арқылы жаңағы қорғау механизмдерін қарастыра алады. Ол үшін бізде әкімшілік құқық бұзушылық кодексте нормалар бар, жеке адамның қадыр қасиетіне байланысты. Конституциядағы ең кез келген адамның құндылығы, ар ұжданы, қадыр қасиеті деп көрсеткен жаңағы танылған принцип бар. Одан кейін одан ары қылмыстық заңдарда осы адамның ар ұжданына, қадыр қасиетіне нұқсан келтіретін арнайы баптар бар. Сол баптардың негізінде енді азамат жаңағы жәбірленуші азамат шағымданатын болса ресми органдарға, егер енді ол желіні сол адамды, кінәлі адамды тауып, жаңағы жүйесін тиісті органдарға шағымданатын болса, ол бойынша жауапкершіліктер көзделеді. Бірақ бізде қазір оның бәрі кеңінен таралмаған, әрине әлеуметтік желі деген үлкен, оның барлығын қадағалау жеке адамның ресурсы мемлекеттің де бір уақыты немесе жаңағы ресурстар жетпей жатады. Бірақ тікелей егер адам өзі осы ар ұжданымды бұзып, осындай құндылықтарымды бұзды деген талаппен жүгініп жататын болса, ондай сот істері бар, адвокаттар бар, сол істер бойынша ар ұжданын қадыр қасиетін қорғаған. Сондықтан бұл жерде де әлеуметтік желіде де комментарий жазуда бірінші адам өзі мәдениетін көрсету керек деп ойлаймын. Жеке танымын өзге адамға зиян келтірмейтіндей. Екіншіден бұл жерде жаңағы заңның талаптары бар екен. Ертең ол адамға қандай да бір жауапкершілік көзделетінін ұмытпаған дұрыс деп ойлаймын. Ал бізде жалпы бұндай мәселелер жиі кездеспейді, бірақ сот практикасында, құқық қорғау органдарының практикасында бар бірен-саран істер осы әлеуметтік желідегі жаңағы құқық бұзушылықтар, осындай бір тіл тигізу, намысына, ар ұжданына, қадір қасиетіне нұқсан келтіретін жағдайлар бойынша қаралған. Тамаша, жалпы енді құқық негіздері жалпы бүгінде оқу ордаларында, мектептерде жиі оқытылып жатады, иә? Жалпы осы оқу аясы қалай өтеді, сол жайлы өзіңізден білсек, мағлұмат беріп өтсеңіз. Иә, бізде енді жалпы жоғары білім бар, орта оқу орындарымыз бар, кәсіби орындар бар. Барлығының негізгі мақсаты ендігі ұлыларымыздың айтпақшысы білім мен тәрбиені қатар беру ғой. Олсыз болмайды, өйткені қанша білімді адам болса да, егер оның тәрбиесі, өзге адамдарға деген құрметі, құндылығын тануы осал болатын болса, онда ол жалғыз қанатты құс сияқты, алысқа сан қоя алмайды. Сондықтан оқу орындарының барлығында осы арнайы бүкіл білім саласында кәсібилігімен бірге соның азаматтық қоғамның азаматы ретінде қалыптасуына жағдай жасайтын білім бағдарламалары берілген. Онда арнайы контенттер, мазмұндарда біз неғұрлым осы мектеп бағдарламасында құқық негіздері деген сабақ оқытылады. Колледждерімізде де осы құқық негіздері, университетімізде де осы құқық негіздері бойынша жаңағы мазмұнда ақпараттар беріледі, білім беріледі. Енді азаматтарымыздың осы құқықтық сауаттылығын арттыруға байланысты заң өзінің ортамен қарым-қатынасында заңи жағдайлар түсіну үшін. Енді осы әрбір университеттер қазіргі беге жоғары оқу орындарын, оның ішіндегі біздің жаңағы Әлихан Бөкейханов университетінде де арнайы бір курс оқытылатын бағдарламалар бар. Осы құқықтық қазақстандық заңнама бойынша, қазақстандық құқық негіздері бойынша. Сонда біз негізгі балаларға үйрететініміз, оқытатынымыз сол бірінші құқықтың мәні не, онда қандай құндылықтар жатыр, сол құндылықтарды қалай қорғау керек. Одан кейін мемлекетте қандай заңдар бар, әртүрлі заңдардың қандай жазасы бар, жауапкершілігі не, осыны барынша біз беруге тырысамыз. Енді соның барлығын қазір ақпарат өте көп, бір адамның миы оның барлығын сараптап өткізу өте қиын шығар күнделікті. Бірақ негізгі жүйелерін тани отыра біз мүмкін сол азаматтарда, жастар арасында
осы заң саласын білетін, құқықтың екенін түсінетін жаңағы тұлғаларды қалыптастырамыз деп ойлаймыз. Енді бүгінде жалпы біз айтып жатырмыз, осы құқықтық сауаттылық өте маңызды дейміз. Мысалы жаңағы әлеуметтік желіге тоқталып өттік қой, бір соған байланысты интернет алаяқтық деген дүние бар, өршіп тұрған мәселелерден бірі десек те болатын шығар. Осы интернет алаяқтардың құрбан болған жандар көбінесе жағдайды жібере салады, ешқандай бір қарсы өзінің құқығын қорғау мақсатында іс әрекеттер жасамайды. Бұл өз құқығының білмеуіне байланысты ма, әлде қалай санайсыз? Иә, біріншіден енді мүмкін заманның ағымы солай ма, үлгермей ме екен, уақыт жетпей ме екен, азаматтар оған қойшы, менің уақытым жоқ, жұмысым мен өзімнің шаруа, күнделік таңертеңгі шаруа, кешкі шаруа, сонымен жүгіріп кете береді. Ал ақпарат кеңістігі мүлдем технология адамзатқа мүмкіндік бермей, қазір қарыштап дамуда. Соның ішінде жаңағыдай теріс факторлар да орын алып отыр. Осы мәселе өте өзекті, интернет алаяқтық, жаңағы ақпараттық технология саласында алаяқтық, телефондар, байланыс саласында да көбейіп барады, қазір өзекті болып барады. Бұл салада мемлекет біріншіден жалпы жүйені жетілдіру керек. Осы салада бақылау басқаруды салатын. Жалпы тек қана бұл жерде азаматтарға салу өте дұрыс емес. Өйткені азамат қоғамдағы туындап қойған үлкен салдармен күресе алмайды жалғыз өзі. Әрине азамат бірінші өзі бұзылған құқығын қорғау керек, тиісті органдарға бару керек, арнайы жаңағы өтініштерін, арыздарын жазу керек, сөйтіп қорғау керек. Бірақ ең алдымен бұл жерде мен айтатын, мемлекеттің өзі органдары, тиісті осы салада ақпараттық технология саласындағы органдар комплексті түрде бір программа, алгоритмін жасау керек. Енді өте қиын әрине, бірақ соны бір қайткен күнде осы алаяқтық жасап отырған адамдарды сол жүйеден шығарып мүмкіндік бермейтіндей, тіпті тауып алып тезірек соларды жазалайтындай жүйелерін ойлап шығару керек. Ал азаматтар мүмкіндігінше өзінің алаяқтыққа ілінбеу үшін біріншіден сол ақпарат түскен бетте бірден эмоцияға салмай кішкене саралау керек, қарау керек. Қайта сол ақпарат шыққан мекемеге қайта хабарласу керек. Егер сол мекеменің өкілімін десе, қайта хабарласып сіздерді осындай болды ма? Мысалы көбінесе банктың несімен дейді, немесе белгілі бір байланыс операторының өкілімін деп хабарласып сөйтіп жатады. Әрине өте қиын, ол үлкен адамдар тұрмақ, жастардың өзін қаншама жастарды көрсетіп жатыр қазір. Алданып қалған қоғамда кез келген адам алданып қалуы мүмкін. Сондықтан бірінші эмоциялық жағдайда соны кішкене саралап, сосын тиісті сол өкіліне хабарласып, қайтадан сол компанияны біліп, ақпараттар тексеріп алу керек бірінші, 4-5 рет, 10 шақты рет тексеру керек па, әртүрлі жолдармен. Одан кейін бірден хабарласқан адамға жаңағы жеке мәліметтерді бермеуге тырысу керек. Ол банктік карточкаңыз ба, ол жеке куәлігіңіздегі мәліметтер ме, тіпті өзіңіз туралы мәліметтер ме, оны бірден бермеу керек, айтып бермеу керек. Неғұрлым соны созып бірнеше рет тексеруге мүмкіндік жасау керек. Одан кейін енді қауіпсіздік шараларын ойлау керек. Жаңағы интернет жүйесінде гигиенаны сақтау керек, неғұрлым жаңағы әртүрлі келетін ақпараттарға қарап ізденіп, олардың берген жаңағы хаттарына бірден кіріп, сол сілтемелерімен жүгіре бермеу керек. Тек қана өзіңнің білетін тексерілген жүйемен ғана жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Бұл интернеттегі осындай сауаттылық мәселесі оның жаңағы программалық түрде қауіптерден ажыратады. Одан кейін соңғы шарасы енді алданып қалатын болса, онда тиісті мемлекеттік органдарға арыз жазу керек, құқық қорғау органдарына, полиция органдарына. Бізде көбінесе сол азаматтардың арыздану, шағымдану көлемі төмен ба деп ойлаймын. Сондықтан әлі күнге шейін осы қоғамда осы бір алаяқтық дамып бара жатыр. Сондықтан неғұрлым арызданып, шағымданып өз құқықтарын қорғауды жұмыс жасаса азаматтар тарапынан, мемлекет тарапынан да сол жүйемен күресетін бір тиімді жолдар ойластырыла бастайды. Белсенділікте бар. Белсенділікте, иә. Сондықтан азаматтар осы салада белсенді болу керек, тиісті мемлекеттік органға жүгініп, арызданып, шағымданып, кәдімгідей сол алаяқтармен күресетін жолдарын қарастыру. Өйткені ол біздің еліміздегі территорияда жүрген адам болуы мүмкін, мүлдем СНГ-дағы, мүмкін мүлдем әлемде отырған адам болуы мүмкін. Өйткені қазір интернет жүйесі барлық адамға бірдей мүмкіндік беріп жатыр. Оның ішінде жаңағыдай теріс пиғылды адамдар да өзгеде. Сондықтан
азамат әрине сіздің айтқаныңыз дұрыс. Бірінші азамат өзі де талпыну керек, және де алданып қалған жағдайдан нақты аяғына шейін өз құқығын қорғауға тиісті органдарға жүгіну керек. Егер табылып жатса, сосын тиісті кінәлі адамның ары қарай өзінің жаңағы бұзылған құқықтарын қорғайды, келтірген материалдық шығындарын өтеуге мүмкіндік туындайды. Әрине, енді біз осы хабарда айтып жатырмыз, жаңағы құқықтық сауаттылықты арттыру, өз құқығын зерттеу деген ұғымды дүниені дәріптеуге тырысып жатырмыз. Десе де қоғамда өзінің жеке құқықтарын өзгеден жоғары көріп, үстемдік көрсетуге тырысатын адамдарды жиі кездесіп жатады. Енді бұл жаңағы ол адамдар менің құқықтық сауаттылығым жоғары деген бір позицияны алға ұстап, жаңағы үстемдік көрсетуге тырысса да, бұл ретте сіздің ойыңыз қалай? Енді бұл жерде әрине біріншіден егер солай болатын болса, жаңағыдай ол дұрыс емес. Өйткені заң бойынша адам баласы бір-бірімен тең. Ешкім ештеңеге құқықтары, әлеуметтік жағынан, басқа да жағынан, ешқандай діні бойынша, жынысы бойынша ажыратылмайды, барлығы тең жағдайда қарастырылады. Сондықтан енді бұл жерде тағы да айтатын сол тұлғаның мәдениетіне, мүмкін өзінің жаңағы ұстанымына байланысты шығар деп ойлаймын. Ал екіншіден нақты бір ситуацияда шынымен де өзінің құқықтарының дұрыс екенін біліп тұрса, ол адам талап етуі мүмкін. Егер сол жердегі ситуацияға қарау керек, оның қандай жағдайда, қалай болды. Бірақ барлығы негізі бейбіт келісім жолымен, адами жолымен шешуге тырысу керек. Егер нақты ситуацияда, көбінесе біз байқап жүрміз, қоғамдық орында конфликтілер көп. Біздің қоғамда агрессия көп деп жатамыз. Мысалы, бір-бірімізге құрмет көрсету. Үйдегі сияқты болуымыз керек те, қоғамда жүргенде де. Үйде ата-ана, бала-шаға, бауырларымызбен қалай қамқор бір-бірімізге жылы сөз айтып, жол сілтеп сөйтіп жатамыз. Сол сияқты қоғамдық ортада да сол принцип ұстану керек сияқты біздің қоғамға. Мәдениеттілікті көтеру керек. Шама келсе қоғамның жаңағы өзге адамдарына кішкене мүмкін толерантный істейміз ғой, жаңағы шыдамдылықпен қарау керек сияқты. Бірақ кейбір жерде, кейбір қоғамдық орындарда тіпті жаңағы дөрекі адамдар да кездесіп жатады, ол да болады. Сондықтан бір жақты айтуға болмайды сияқты, әртүрлі ситуациялар болады. Дөрекі адамдар мысалы үйінде мүмкін дұрыс жүреді, а қоғамдық ортаға шыққаннан кішкене агрессиясы мүмкін, бірдеңе ашуланып жүреді, мүмкін жұмысы дұрыс емес, мүмкін әйтеуір бір жағдай болып тұр. Психологтар айтады ғой, неғұрлым қандай жағдай болсаң да сен ортаға, сыртқа оны көрсетпеу керек деп. Сондықтан осындай бір психологиялық мәдени факторлар, бірақ енді оның бәрі ұстай алмайды, сондықтан біз заңды сол үшін шығарамыз. Мына бір шекарадан шығып кеткеннен кейін ары қарай заңның күштеу механизмдері қосылады. Сондықтан біз қандай қоғамдық орта болсын, егер ол адам өзінің дөрекілігін көрсететін болса, шектен тыс мен құқығымды білемін деп жаңа белден басып таптап жататын болса, асыра сілтеп, онда оның да шегі бар. Заңмен жүгінетін болса, заң қарау барысында ондай шектен тыс шыққан адамдарға қатысты да жаңағы бір заңның аясына келтіру шаралары қолданылады. Өйткені барлық ситуацияда даудық қарау кезінде енді арбитрымыз бола ма, судьямыз бола ма, немесе лауазымды тұлға бола ма, ол сол жағдайға байланысты бір объективті пікірін қалыптастырады. Ал шама келсе, неғұрлым сол азаматтар арасында бұл мәселе бітіммен, бейбіт жолмен шешілу керек деп ойлаймын. Өйткені барлық адам өсіп қоғамда бір-бірімен талаптарын қоя беріп, бір-біріне өктемдік жасай беретін болса, дөрекілік жасай беретін болса, онда қоғамда әрине жаңағы құқық қорғау органдарына жүгініп, соттасу көрсеткіші, дауласу көрсеткіші қоғамда жоғарылай береді. Мысалы, Корея деді ғой, Корея мемлекетінде адамдар бір-біріне қатты, бір-біріне жаңа дауыс көтермейді, қол жұмсауға деген күш қолдануға шейінде бармайды екен қоғамдық орын. Өйткені оларда әбден қалыптасып қалған барлығы қазір бір сөз айтса болды, сотқа немесе жаңағы тиісті органдарға шағымдану арқылы одан ақша өндіреді, моральдық шығындарды өндіріп жатады. Сондықтан ол жақта басқа дамыған мәдениет. Және ол елдерде фотоға түсіруге, жалпы адамның сыртынан ғайып айтуға да болмайтын заң аясында қарастырылған екен. Сондай кейбір мемлекеттер сол деңгейге жеткен. Енді біз ондайға әлі жете қойғанымыз жоқ, бірақ егер қоғам өстіп қатты бір-бірімен агрессия күшейіп, қоғамдық орында дөрекіліктер көбейе берсе, бізде
сол тежеудің әртүрлі амалдарын ойлап шығарамыз заңға. Ол мүмкін жаңағы физикалық деңгейде оған бір шектеу шаралар болады ма? Әлде бізде ең қазір адамдарымыздың мәселесінде ол материальный мәселе, ақшалай. Соны ақшалай өндіруді бекітеді ме сөйтіп жаңағы бізде заң бойынша бар, бірақ әлі ол практикалы дамымаған. Ал кейбір мемлекеттерде ол сол деңгейге шейін дамып, қазір мүмкін адамдар содан кейін барып кішкене қоғамда өзгерістер орын алады шығар. Тамаша. Мұхтар мырза, алғыс білдіреміз өзіңізге берген қажетті ақпаратыңызға. Біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деген үміттеміз. Енді сұхбатымызды қорытындылайық. Көрерменге қандай айтарыңыз болады, ізгілеп кеңесіңіз мүмкін болып қалар, сонымен аяқтасақ. Өте жақсы мәселе, құқықтық сауаттылық көтеріліп отыр, қоғамға бір қажеттілік. Қоғамның гармонияда өмір сүру үшін жаңа айтып жаттым ғой. Енді бәрі бірдей бола бермейді, бес саусақ бірдей емес. Идеальный болмайды енді. Сондықтан құқықтық даулар орын алып жатса, соны бір демократиялық жолмен, салауатты жолмен, мәдениет жолмен шешуге тырысайық. Ал егер болмай жатқан кезде, бізде жаңа заң саласын бекітіп берген өзінің тәртібі бар. Сонымен істер қаралады. Сондықтан бұндай мәселелер енді жалпы айтатынымыз қоғамдағы жаңағы заңның сақталуы, заңның үстемдігі болу керек. Заң үстемдігі дегеніміз ол адамның құқықтарының теңдігі, қорғалуы, мемлекеттің құндылықтарының қорғалуы. Осыны сақтауымыз керек. Тамаша. Тамаша, иә, алғыс білдіреміз тағы бір мәрте. Өте қажетті ақпарат болды. Енді біз үшін де, көрермен үшін де бір пайдалы ой түйетіндей сұхбат өткізді деген ойдамыз. Алдағы уақытта тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Жақсы, рахмет. Сіздерге де сәттілік. Рахмет. Иә, қадірлі көрермен, енді біз құқықтық сауаттылық жайлы ойлап өткен деген өзекті тақырыптарға қарай жалғастырамыз. Енді әрбір тұлға өзінің құқығының сақталғанын қалайды. Енді бұл мәселе қоғамдық ортада ерекше мәнге ие. Мәселен, қоғамдық көліктерде көбінесе жолаушылар ескере бермейтін қағидалар бар. Сол жайлы біздің әріптесіміз тамаша бейнематериал дайындаған. Бірге тамаша. Бүгін көңілгейімді автобустағы апай бұзды. Не болды? Ой, өзіммен өзім видео көріп келе жатқанмын ғой, жанымдағы апайдың айғайлап жібергесі бар ма? Не үшін? Ой, телефоныңыздың дауысын тағы қаттырақ қоярсыз мүмкін дейді де. Сен не дедің? Мен кешіріңіз, қажет болса өзіңіз түкін қараңыз, бұл менің телефоным ғой дедім. Иә, сенікі де дұрыс қой, бірақ ол дұрыс емес. Біз ұялы телефон болсын, үлкен қатты дыбысын шығарып тыңдау болсын, құлақ қапсыз тыңдап отырған кезде өзге адам мүмкін өзінің жұмысын жасап отыр. Ешкімге кедергі жасап отыр. Мүмкін біз ақпарат тыңдап отырмыз, біреу босанды, қуанышты хабарды тыңдап отырмыз, құттықтап отырмыз. Ал қасымыздағы адам мүмкін сәбиін жаңа жоғалтқан болар. Оның да көңіліне қайғы түсіп қалуы мүмкін. Сондықтан қандай жағдай болмасын, жаңағы үлкен ортада, қоғамдық жерде міндетті түрде этикеттің ережелерін сақтанғанымыз үшін. Қоғамдық көліктегі мәдениет автобустағы оғаш әрекеттерді байқағанда ғана сөз болады. Адамдардың басым бөлігі тек төрт түліктің бірін транспортпен тасығанда. Контент үшін көліктің төбесіне шығып. Автобустың үстінде отшашу атқан жасөспірімдерді көргенде дүрлігеді. Ал шын мәнінде жолаушылар мәдениеті қарапайым іс-әрекеттен басталады. Арнайы жүргізген сауалнамамызға қатысқандардың көбінің ойы осыған саяды. Мысалға, сен ауырып тұрсаң да, немесе басқа жағдай болып тұрса да, егер де орын бермеген жағдайда қаралап, қарғап, білгенін айтып жатады. Сол негізімен қатты көңіліме тиеді. Жаңағындай жол дорбаларымен отыратын кісілер бар, сөмке ұстанатын адамдар, негізінен жеке көлікпен жүрген дұрыс деп есептеймін. Мынау кезек салып құлақтарына, сөзіңді тыңдамайды да кейбіреулер. Мына бақылаушылар өте андай дөрекі деп айтуға болады, көбінесе ұрсып шығады, амандаспайды. Именно жаңағыдай жол тексеретін адамдарға кішкене мәдениеттік жетіспейді деп ойлаймын. Неге орын бермейсіз? Қолына беремін. Неге орын бермейсіз? Бермеймін. Анаң бар ма сенің? Бар. Неге орын бермейсіз? Анаңдай адам бар. Телефонымды жұлып қолына беремін. Жұлып көр. Жұла алмайсың. Жұлып көрсе. Жұлып көріңдер ал. Қоғамдық орта адамдар көп шоғырланатын орын. Демек, ең алдымен өзіңіздің жалғыз емес, көпшілікпен бірге екеніңізді ұмытпауыңыз керек. Мамандардың айтуынша, мұндай кезде мына ережелерді назарда ұстау маңызды.
жолаушылар толық шығып біткенше ішке кіруге асықпаңыз. Бұл әрекетіңізбен адамдарға кедергі келтіріп, шағымсыз әсер қалдырасыз. Автобуста қарттарға, аяға ауыр және баласы бар ата-аналарға орын беріңіз. Автобуста адам көп болады, мұндайда мүмкін болса шаш жаймаған дұрыс. Ұзын шаш басқаларға кедергі жасап, тар жерде өзіңізді ыстықтатып, мазаңызды қашырады. Зерткеннің өзінде көршіміздің телефонына үңілмеуге және қандай кітап оқып отырғанын ешкеп оқымауға тырысыңыз. Бұл жеке адамның шекарасын бұзу болып саналады. Автобусқа алдыңғы есікке мінсеңіз және келесі аялдамадан түспейтін болсаңыз, көліктің ортасына не соңына таман жылжыңыз. Қоғамдық көліктегі орындықтар жолаушыларға арналғанын ұмытпаңыз. Кей автобустарда жүк қоятын арнайы орындар бар, ал егер ол болмаса, жүгіңізді жерге қойыңыз. Кейде жолаушылар өздері көмектесіп, сөмкеңізді ұстай тұрайын деп айтуы да мүмкін. Сондай-ақ автобусқа мінгенде арқаңыздағы сөмкені қолыңызға алғаныңыз абзал. Төлем картаңызды мінетін автобусыңыздың қарасы көрінгеннен ақ дайындап алыңыз, сонда терминалдың алдына барғанда сөмкеңізді қопарып әбекерге түспейсіз. Жолақысын SMS немесе мобайл қосымшасымен төлейтін болсаңыз, телефоныңыздың қуаты өшіп қалмайтынына сенімді болыңыз. Ал егер телефоныңыздың қуаты таусылған болса, бақылаушы келгенде төлем картаңыздың нөмірін айтсаңыз, өз аппаратынан тексеріп алады. Қай ортада болмасын, әрекетіңіз бен сөзіңізге баса мән беріңіз. Себебі қоғамдық тәртіп осыдан басталады, ал мәдениетті адамның мәртебесі қашанда жоғары. Яғымбатты көрермен, қоғамдық тәртіп барлығына ортақ, осы өз құқықтарыңызды қорғап, және оның сақталуына қадағалап, өздеріңіз бас көз болсаңыздар, құқықтарыңызды тапталмай, кез келген жерде өз құқықтарыңызды қорғай алатын боласыздар. Сонымен қымбатты көрермен, біз жалғастыратын боламыз. Ел келешегі белсенді жастар тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар. Абылай Мәдинетов, Сарина Тоқтарқызы, белсенді жас студенттер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Ең алдымен сіздерге көп рахмет айтамыз, осылай бізді елеп ескеріп шақырғандарыңызға. Бұл біз үшін өте үлкен мүмкіндік, жетістік деп те айталамыз. Әсіресе біздің университетімізге, Әлихан Бөкейхан университетіне азап қобалжып отырмыз. Қобалжымаңыздар, ары қарай жалғастырайық сұхбатымызды. Енді өздеріңіз белсенді студенттер деп жатырмыз, қызығушылықтарыңызбен таныстырып өтсеңіздер ең алдымен. Менің қызығушылығымнан бастайтын болсақ, мен өзім кавер түсіргенді 10 жастан бастадым. Ән айтасыз, иә? Ән айтам, иә. Мен ондай қасиетімді кішкентай кезімде байқамайтын, бірақ «Отпусти и забудь» деген өлеңді айтып, сол қасиетім бар екенін түсіндім. Сосын менің Фируза деген туысқан апайым бар. Сол кісі өзінің өлеңдерін шығарады. Сосын сол кісіге бір күн айтам ғой, мен де кавер түсіріп үйренейінші деген сияқты. Бірінші рет сол кісінің каверіне бастап түсіріп үйрене бастадым. Сосын инстаграмда салып, сосын бір екі жылға таста кеткен болатын, ештеңке шықпайды деген сияқты. Сосын осы универге келіп, сондай қасиетімді көріп, ұстаздар бәрі көріп, мені күнделікті іс шараларға бәр жерге апарып отырады, қатты істеп өздері шақырады. Солай мен осы қасиетімді дамытып, өрбіте бастадым. Солай біз Абылай екеуміз таныстық. Абылай менің, былай айтсам, бір курсқа үлкенірек оқиды, ағамдай көремін. Екеумізде бір жолда жүргендіктен, екеумізге де сәттілік тілеймін. Кавердан басқа мен сурет салған жақсы көремін, бірақ оны қатты хобби ретінде ғана қараймын да. Сосын серуен дегенді жақсы көремін, түрлі десерттарды таңдағанды жақсы көремін. Сол. Және белсенді өмір қалпын сақтанасыз, иә? Иә. Абылай? Менде болса, мен негізінде тоже ән жағында бармын. Музыка жаққа өзімді жақсы сезінемін. Музыкада, өзім ішінде музыканы сеземін дегендей. Енді мамандығым тарихшы болса да, бірақ та өзімді музыка жақтан өзімді жақсы ұстаймын. Жақсы дамытам, өзімді дамытуда алда бар. Және де өзім алды әнде жазып атырмыз, өзімнің тобымды құрды атырмыз балалармен. Болашақта осы әндерім шығарып, өзімді
бір-бейік сақнадан көрсем бәдем, достармен бірге. Жалпы енді қай жанрдағы әндерді орындайсыз, жүректеріңізге жақын болып келеді, сол жағын айтсаңыз. Мен шетелдің әндерін жақсы көрем. Ағылшынша, түркше, кезе кәрісше. Бірақ ондайға кавер түсірге ұялам. Себебі ортам ондай қатты жақсы көрмейді. Кәрістерді деген сияқты. Сосын алдыңғы жылдан бастап қазақша өлеңдерді тыңдағанды жақсы көре бастадым. Мен қазіргі қазақ музыкасындағы жаңа мектепті тыңдағанды дұрыс деп санаймын. Біріншіден алды қойсам Молданазар, Дюдион, Дархан Жуз бар, Кілемгер, Ашат. Соларды өзіме көмек ретінде сақтап, ұстап, өз өлеңдерімді қарай шығарамын. Жаңа бағыттағы әншілерді тыңдағанды ұнатасыз, иә? Тамаша. Жалпы енді бүгінде оқу ордасында өте белсенді жастар деп айтып жатырмыз, иә? Қоғамдық жұмыстарға да өте көп шұғылданасыздар. Қоғамдық жұмыстарға да белсендісіздер, осы жайлы тоқтала кетсеңіздер. Қаншалықты жалпы қоғамнан да бөлек оқуға барлығын бірге үйлесім ұстауға тырысасыздар? Өз басым келетін айтатын болсам, мен ондайды қатты ұстай алмаймын. Кейде андай нарушение баланса болып кетеді. Әсіресе денсаулығыма көбінесе ән айтып, сабақ оқып, достарыма да көңіл бөліп, қатты стресқа түсіп кететін кездер болады. Бірақ соның бәрін әнмен шешуге болады деп есептеймін. Ән тыңдап, ән айтып, сол бөліскенді жақсы көремін. Енді кавер нұсқасындағы әндерді бірге жазасыздар ма, әлде қалай? Жоқ, біз осы наурыз кезінде ғана бір іс-шараға қатысып, сол кезде ғана екеуміздің дауысымыз үйлеседі екен деп содан басталды. Енді алда уақыты ары қарай бірге дуэт болып ән айту ойда бар ма? Жоспарлар бар ма? Жоспарлар бар ма? Енді ары қарай тағы да басқа мейрамдарда бұйырып, егер де әндер орындауға келсе, онда әрине сегді дайымыз ары қарай. Енді алдағы жоспарларыңыз бен де бөлісе кетсеңіздер, қай салада, қай мамандықта өздеріңізді көргілеріңіз келеді, көрсеткілеріңіз келеді, осы жайлы айтсаңыз. Мен педагог-психология мамандығында оқимын. Өзімді алдағы таңда психолог және де хобби ретінде әнді алып жүргенімді жақсы көретін сияқтымын деп көремін өзімді. Кейін енді қатты танымал болмасам, бірақ Алла бұйыртқаны болады қой. Мүмкін осы бағдарламадан кейін бағымыз ашылып, бізді де бір үлкен кісілер, осы қоғамда жүрген, ән жағында жүрген кісілер көріп қалатын шығар. Мүмкін ұсыныста болатын шығар. Абылай, өзіңіз сен тарих мамандығында? Иә, тарих мамандығы оқып отырмын, бірақ та енді өзімді ол жақтан да көремін. Енді адамның өз арманы болады ғой. Арманым, алдыға қойған мақсатым негізі айтып кеткендей өзім сахнадан көрсем бе деймін. Сол. Алдағы осы өлеңдерім шығарып, енді адамдар қайтсын болады. Главное не деньги дейді ғой. Енді ол әннен ақша түспесе қатты түспей ақ қойсын. Тек әннің тыңдармандары табылса екен деймін, әнмен халықты тербеп, жүректерінде табылсам жақсы болар еді. Яғни шығармашылықтың дамуына өз үлесіңізді қостыңыз. Енді әншілік өнерге жақынсыздар, жалпы авторлық ән жазу ойда бар ма, немесе жалпы бұл бағыт қаншалықты жақынсыздар? Менде ондай ой жоқ, әзірге жоқ. Айтып кеткенде бар. Біз уже баста кеттік, ақырында студиямызды ашып отырмыз, керекті жарықталып қойдық. Енді жұмыс істеп қана. Тек өзімізде ғой. Тамаша, Зарина, енді өзіңіз айтып өттіңіз, сурет салуға қабілетім бар деп, жалпы қандай жанрдағы суреттерді салғанды ұнатасыз? Пейзаждарды ғана. Пейзаж, табиғат, иә? Иә, табиғатты. Көбінесе закат, рассветтерді салғанды ұнатамын. Ол менде 7-ші сыныпта басталды, бір сурет салу іс-шарасына қатысқан болатын. Сол кезде закат салып, бізге мұғалімдер үйретеді қой, соны үйреніп. Білмеймін, андай закат пен рассвет мен үшін бір өте керемет көрініс болып табылады. Қатты ұнайды, көрген кезде жүрегім тербеніп, сондай пейзаждарды салғанды ұнатамын. Бірақ қазір қатты салмаймын, кейде шабыт болған кезде ғана
Нешінші курс студент сіздер бүгінде? Мен бірінші курс студент. Бірінші курс? Қазір екінші курс студент. Екінші курс, енді студент кезеңде ең бақытты, қызықты және естен кетпейтін шақтар деп айтады ғой жалпы. Келісесіздер ме бұл пікірмен? Бірі. Көріп жатырмын. Қызықты кездерін бірі деп естеймін. Бірақ енді оқу ордасында, қоғамдық іс-шараларда да түрлі қызықты оқиғалар да орын алып жататын шығар. Сондай бір сәттермен бөліссеңіздер иә? Бізде әрбір іс-шараға, бір мерекеге өте қызыл дайындық барысы қызықты болады. Бір-бірімізбен ұрсып қалатын кездер, кейін күліп, қалжыңдасып, әсіресе көбінесе өлеңге дайындалған кезде, әнді дайындаған кезде қызықтар өте көп болады. Бірақ осы күздің кезінде күзгі бал болған біздің университетімізде. Мен Архат деген ұлмен қатысқанмын. Сосын көйлек дайындау керек қолдан, нәрселер жасау керек. Шығырпыр болып, көйлекпен жүгіріп, келесі сендер шығасыр, мен көйлегім әлі дайын емес. Мен жүгіріп жүрмін қабылықпен, келесі құлап, бүкілі күліп, мен өзім күліп, өй шықсар сен істеп асың, қаз-қаз тостырыңсар сен, құлап атырмын ғой деп. Солай күзгі бал дайындалып, сосын Архатқа айтам ғой. Оның киімін мен өзім жасадым да. Оман айтады, мен жаса қойдым, бәрі дайын. Мен айтам, қай дайын, көрсетсеш, қаз-қаз, дос баламда жатыр, ал кесеш енді деп. Сосын жарайды дейді, ал келеді, дайын емес, қой іштен кесе. Бізге 30 минуттан шығу керек. Тұрамда степлерді алып, скотчті алып, нені газетті жабыстырам ғой киіміне. Сол жерде дайындап жатыр қой. Қасымда құрбыларым, адам группасыларым бәрі жүр, бәріміз деген шығырпыр болып. Әйтеуір сол кезде күледі. Үлгердіңіздер ме? Үлгердік. Зарина алып шықты ғой, Архатты Зарина алып шықты ғой деп. Үлгердік қой. Сәтті өтті барлығы. Сәтті өтті. Өнерлі жұп деген номинацияны алдық. Ой, қандай тамаша иә. Сол біраз сағаттың ішінде ерекше бір дүние дайындауға өз үлесіңізді қостыңыз иә? Қостым. Тамаша, сәл сұхбатымызды үзе тұрайық, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, дәл қазір өзіңізге кезекті айдарымыз ұсынғымыз келеді. Енді ел назарына отырған спорттағы соңғы жаңалықтарды спорт ньюс айдарынан білеміз. Бірге тамашалай, кейін хабарымызды жалғастыратын боламыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Спорт Ньюс соңғы спорт жаңалықтарына көз жүгіртейік. Биыл Ұлы Дала жорығы марафоны Петропавл қаласынан басталып Астанаға дейін келеді. Былтыр шабандоздар 2 рет ат ауыстырып, 1300 шақырымға шапса, биылғы меже 500 шақырым және ат ауыстырмайды. Жүйрік пен жігіттің намысы сынға түсетін додаға ат жаратып жатқандар көп, солардың қатарында абайлы қатысушылар да бар. Тұлпарды таң асыратын күн таяп келеді дейді олар. Семейлік атбегі Айдос Асылжанұлы Ұлы Дала жорығы басталғалы бері облыстан құрама жасақтап, ұзақ шақырымдық бәйгеге ат қосып келеді. Былтырғы жылы 1300 шақырымдық жорықта сөреден 20 өңірдің команда шығып, мәреге тек 4 облыстың жігіттері жеткен. Солардың бірі осы Айдос баптап алып келген Абай облысының командасы. 2 жыл қатарынан 1000-нан аса шақырымды еңсерген бапкер биылғы 500 шақырым оңай болады дейді. Спартак пен Бунеткор Астанаға келеді. Бұнда футболдан балалар арасындағы халықаралық турнир басталады. 10-11 жастағы өрендер бәсекесіне еліміздің түкпір-түкпірінен және көрші мемлекеттерден 16 команда қатысады. Оның ішінде Мәскеулік Спартак және Ташкенттік Бунеткор сияқты айтулы футбол академияларының шәкірттері бар. Күні кеше бас жүлдені сарапқа салатын командалар Елордаға жиналып, жарыс алаңындағы дайындықты бастады. Айта кету керек, бұндай форматтағы жарыс елімізде алғаш өткізіліп тұр. Бұл ең алдымен Өскелең толқынның кәсіпқой тұрғыда қалыптасып, шеберлігін шыңдай түсуге көмектеседі. Басқа жағынан балалар футболының басы қасында жүрген команданың өзара тәжірибе алмасуына керемет мүмкіндік болмақ. Байрақты бәсекені ұйымдастырушылардың негізгі мақсаты осы. Бақтияр Артаевтың жүлдесіне арналған турнир. Дәл осындай атаумен Елордада бокстан жасөспірімдер арасындағы халықаралық турнир өтіп жатыр. Олимпиада чемпионы және Вилл Баркер кубогы иегерінің құрметіне арналған жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен және Өзбекстан,
Кыргызстан, Тажикстаннан 300-ге жуық қатысушы жиналды. Жарыстың ашылу салтанатына спорт және дене шынықтыру комитетінің басшысы Ербол Мырзабосынов келіп, жас спортшыларға сәттілік тіледі. Одан кейін Артаевты олимпиадаға дайындаған мамандар мен ұлттық құрамада бірге болған спортшылар сөз алды. Ресми шарадан кейін кәсіпқой бокстан көрсетілімдік жекпе-жек өтті. Айта кету керек, бұнда жаңашылдық алғаш рет қолға алынып тұр. Оның аясында шаршаланға қазақстандық Бақберген Алиасқаров пен өзбекстандық Жавукир Абдурахимов шықты. Төрт раундтық жекпе-жек қорытындысы бойынша төрешілер былғары қолғап шеберлеріне бірдей ұпай беріп, тең нәтиже тіркелді. Артынша негізгі жарыста қыза түсті. Елорда төріндегі алып спорт кешенінде жасөспірімдер арасында екі жас деңгейі бойынша сындар өтіп жатыр. Байрақты бәсеке бүгінге дейін жалғасады. Оның жеңімпаздарына қаржылай сыйақы қарастырылған. Айта кетейік, Бақтияр Артаевтың жүлдесіне арналған турнир алғаш рет өтіп жатыр. Алдағы уақытта оны тұрақты ұйымдастырып, олимпиада чемпионының құрметіне арналған дәстүрлі жарысқа айналдыру жоспарланып отыр. Ақтауда жас өспірімдер арасында асық атудан алғаш рет ел чемпионаты өтіп жатыр. Жарысқа қатысушы 300-ге жуық спортшы 5 асық ойынынан да бағын сынайды. Бұған дейін өткен сайыста қатысушылар арқардың және құлжаның асығын қолданатын еді. Соңғы кезде заманауи үлгідегі асықпен ойнауға көшті. Бұл чемпионатта салмағы 30 граммдық пластик сақалар қолданылады. Асық ату елімізде кәсіби спорт түрі саналады. Барлық өңірде жыл сайын оқушылар арасында жарыс өтеді. Қадірлі көрермен, әзірге осы, спорт әлемінен жағымды жаңалықтар көп болсын. Тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Былай, Зарина, өздеріңізбен бірге жаңа гитараларыңызды арқалап келіпсіздер. Қонаққа деп сұрайық, ән орындап берсеңіздер. Әдемі туынды болса, иә? Иә. Біз сіздерге айтып беретін әніміз келесі, ол Дюдион мен Хейманұраның өлеңі, сөзін жазған Абай Құнанбаевтікі, бойы болған өлеңі. Тамаша. Бойы болған, сөзі жалман, кімді көрсем мен санан. Бетті бастым, қатты састым, тұра қаштым жалма-жан. Өз ойымда, тұл бойымда, бар мәні жоқ пендесі. Түзде мұрзан иде сырдың сөзі қалжан еркесі. Басқырасып, мұнсырасып, бермеген мен кетісіп. Адам аулап, сапра саулап, байды жаулап жетісіп. Сөз қыдыртқан, жұрт қыдыртқан, антын арын саудалар. Бұты шатты, исан атты, байдан атты алмалар. Егер кеселі сор, малды байдан сорлы шоқ. Аш көмектің, шем демектің, бос қалектің, орны шоқ. Су жұғар ма, сөз ұғар ма, сапра жылман жел бұлыс. Айтты күндім, алды бердім, енді күндім өзіме. Тамаша, өте рекші орындалы. Бірінші рет осы мейрамды айттыңыздер, осы әнді бірге негіз бұған дейін айтып жүріп бердіңіздер, көлек? Жоқ.
Бірінші рет көрдік көріпісті. Тамаша, өте керемет, дауыстарыңызды үйлесімде екен. Енді гитарада ойнап бергенен кезекті сауал менде сүнікті болатша, жалпы қай уақыттан бері гитарада ойнайсыз? Мен гитараны 11 сыныптың наурыз кезінен бастадым. Тонгыме отбасын әперген болатын. Сол кезде ақырындап бастап, өлең жазап бастадым. Ол жазын басында өлең жазастым. Тамаша. Қалай үйрендіңіз, өзіңіз бе, әлде үйірме қатысып? Негізі, мен ешқандай үйірме қатысқан жоқпын. YouTube-қа, ғаламтардан қарап, аккордтарды көріп алдым, арғарай өзім үйрендім. Егер гитараны түсінетін адамдар болса, онда байқаған шығар, мен кейбір басқан аккордтарым дұрыс басылатқан жоқпын. Тамаша, жалпы енді тағы да бір қонақ кәде болса, тамаша туынды тартуы түсесіз. Келесі айтатын бұл біздің өзіміздің авторлық өлеңіміз. Сөзін, музыкасын мен жаздым, бірақ та ол біздің тобымыздікі. Айтып берсем, өлең аты «Аспан күн». Тамаша, тыңдайық. Алғашы көз қарастың, жоладың ойымды, жүрекке түзгін беріп, өшірдің мұйымды. Жеңілдетің қиынды. Өшкен шық қайталап ұлдап келдім өзіме, ғашықпын өзіне, көзіңе сөзіне, күлімдеген жүзіңе. Қашымауы бер, жүрегіме маза бер, сенің сұлу бенен дайға салам қалам мен. Сен мен үшін Нью-Йорк, мен сен үшін Айрон Мен, саған қорған болам, қашықса да бар әлем. Қашымауы бер, жүрегіме маза бер, сенің сұлу бенен дайға салам қалам мен. Сен мен үшін Нью-Йорк, мен сен үшін Айрон Мен, саған қорған болам, қашықса да бар әлем. Толықтай өздеріңіздің туындыларыңыз бұл авторлық ән десек деп. Жазып үлгердіңіздер ме әлде енді жазып? Нан ма? Ол сөйленді жазып үлгерді, сөзін ұтқап просто. Қорда бізде 16 өлеңде жазып тұр, дайын тұр, енді тек өзімізде жұмыс. Бұл шықты ма жалпы қалам көрінбеге жол тарты ма әлде қалай? Жоқ, әлі шыққан жоқ. Енді шығарасыз, әлде тек дайын? Тек қағазда, тек нотада, тек жүрікте. Тамаша, керемет, өте әдемі, өте әсем. Енді алдағы уақытта біз тек қана сәттілік тілейміз, әрі қарай жаңа өнерлеріңіз өрге жүзіп, дамып, өздеріңіздің тыңдармандарыңыз табасыздар деген тілегіміз бар. Рахмет. Өнерде жолдарыңыз ашық болсын, алға қойған мақсаттарыңызға сүрінбей жете беріңіздер. Жалпы өнер әрқашан сіздерді жетелесін деген тілегіміз бар. Тараптарыңыздан ізгі лебіздеріңіз, тілектеріңіз болса, көрерменге немесе сәлем жолдасаңыздар болады жақындарыңызға, сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Мен ең алдымен ата анама сәлем жолдаймын. Мама, папа, я в телевизор. Мен өзім сәлемді айтсам, өзім бұлақ ауылындағы жақын достарыма, ата-анама, өзім қолдап жүрген жақындарыма сәлем айтамын. Тамаша. Және де біздің университетімізге сәлем жолдаймыз. Бізді қолдап, бізді осындай жетістікке жеткізген ол біздің ең алдымен кіші деканымыз Мадина апай, кейін Дидар Али қызы, және де университетіміздегі белсенділер. Барлығына рахмет айтамыз. Тамаша, адағы өмірте алғыс білдіреміз, алтын уақыттарыңыз бөліп студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға, берген сөйлі сұхбаттарыңызға, әсем әуендеріңізге алдағы уақытта тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет көп. Қадірлі көрермен, осы ретте «Елге сәлем» хабарының кезекті шығарылымы тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, келесі бағдарламада жүздесейік. Аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын.
растаяла цена. В Доброцен пришла весна. Зеленый горошек 419 тенге. Кофе растворимый 2830 тенге. Адреса магазинов на доброцен.ру.